Әнжірқаса Алатау бөктерінен Бозторғайдай биікке көтерілген ассалаумағалейкум көрерменім сөз қадырын, өз қадырын жете білген. Сәлем саған туған жер кеудесінен, Орал менен Алтайға кең көсілген, бұлағынан өзен көл дариясынан таңдайына бал құйып, сен өсірген. Қайырлы таң қазақ елі. Эфирде таңғы хабар. Сіздермен бірге көркіне көз тоймас қазақ телевизиясының таң хабардың қыз жібегі Ақбота Нұр. Және менің әріптесім сегіз қырлы бір сырлы Мейрамбек. Қымбат көрермен күндеріңіз сәтті өтсін. Айтпақшы асықпаңыз. Теледидардың қасына жақын отырып, пультті қолыңызға алыңыз да дауысын шығарып қойыңызшы. Бұл бағдарлама басқаларына ұқсамайды. Бүгінгі хабар басқаша. Өзгеше, ерекше. Ендеше біз бастаймыз бір-бірімізді қуантуға асығайық. Жаным жақында деген сияқты еді бастауың бірге кетіп бар ғой. Шығын шыққаннан кейін айы отыр бартада. Екі қолы қалтада. А дейді, Б дейді. Ұйықтап қапты. Масқара дейтін нәрсемен бастаған кезде. Ай-ай-ай. Неге еттің? Неге аяқ асты? Таң атпай. Енді сол ғой. Хабарды солай қалай бастасаң, солай аяқтайсың дейді. Сол себепті осындай бір көтеріңкі көңіл көтеру үшін кей кезде актерлық шеберлікті дер кезінде қоса алмай қалатыныма өкінемін. Енді өкінбеңіз. Кейде енді қазіргі уақыттағы күнімізді, сәтімізді біз ешқашан бағаламаймыз ғой. Өтіп кеткеннен кейін әттең-ай, неге осылай жасамадым? Неге мүмкін бұлай жасағанда өзгешелеу болатын белгілер ойлар туындайды. Иә, шынымен де, иә. Неге солай екенбіз бәріміз? Бір сәт өтіп кеткеннен кейін, ей, шіркін, бұлай жасауым керек еді деп. Енді айтады ғой, бағаланбаған сәттер дейді. Сонымен қатар қолда бар алтынның қадірін білмей жатамыз дейді. Енді айта беретініміз өте көп, өзіңіз де білесіз. Сол себепті біз деген қазір күнімізді де, сағатты да, минуттың да қалай тез өтіп жатқанын байқамаймыз. Есіме көп нәрсені түсірдім, Боташ. Осы кезде 2007-2008 жылы Атырау облысы ұлттық гимназияның жатақханасында жатқан кезде таңертең осында ерте тұрып, Бақыт дейтін апай бізге кәш беретін, жұмыртқа беретін, майға, нанға жағып беретін, сол таңғасқа бармайтын едік қой. Соны өкініп отырмын қазір, ойласамшы, Бақыт апай. Өкініп отырмын бар, осы шынымен де. Баруым керек еді таңертең. Өткен шақтар, келмейтін шақтар болып қала береді ғой. Сол рас, өте дұрыс айтасың. Кей кезде ата-ананың да қадірін білмейміз. Кейде достармен жүреміз, сүйіктімнің қасынан табыламын деп ең жақын жандарымызды ренжітіп, жанына дер кезінде табылудың оңтайлы шешімін қабылдаймай жүрген сәттерді ойласақ, етегім жасқа толады деп айтыпты ғой бір әйел адам. Сол себепті біз неге өткен шақпен өмір сүруге құштармыз, неге біз сәтімізді бағалай білмейміз дейтін сауалды дұрыс қойып отырсың бұта. Өте дұрыс. Иә, шын мәнінде құрметті көрермендер, бүгін бағаланбаған сәттер туралы біз ой қозғамақпыз. Ендеше бүгін тақырыпты бекітіп алайық. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің тақырып қолда бар алтынның қадірі жоқ. Бағаланбаған сәттер. Құрманғазының балабырауымынан балабырат тәбден. Бір құдірет бізді өмірге жолдайды. Біз өмірді түсінбейміз сол қайғы. Туасала таудай бақыт күтеміз, алшында бақыт үлкен болмайды. Қандай керемет, е? Рас, біз өнемі бақытты алдан күтеміз ғой. Бір нәрсен жасасақ, жоқ, алда мені бақыт күтеді, алдан бір табыс күтеді деп бала күннен бір ертегіні көп оқығаннан ба, әйтеуір бір үлкен қиялға беріліп, үлкен қиялдың үлкені болмайтын шығар. Бәлкім шексіз қиялға беріліп, бір нәрсені әйтеуір қазіргі сәттен емес, келешектен күтетініміз бар. Ал енді шын мәнісінде қазір Ақботаның қасында отырғаным менің алдағы бақытты күнім емес, ол қазіргі бақытты сәтім деп бағаласақ, бәлкім бақытты да, байлықты да түсінетін, оны сезінетін кезең келетін шығар деп ойлаймын. Иә, өмір сүріп жатқан әрбір алтын уақытты қайталанбас күнді көбіне біз бағалай бермейміз. Өткен өмірге қайтадан бір шолу жасап, арасында әйтеуір әттеген ай, бір сағыныш сезімдері де болады, қимастық күндері де болады. Бірақ шын мәнінде бүгінгі дәл қазіргі уақытты біз
Біріншіден бағаламаймыз, алтын уақыттың қадірінде түсінбей жатамыз. Сосын уақыт өткеннен кейін әттең-әттең мен жүреміз. Ең басы бағалаудың бірден бір көрсеткіш индикаторы ол қоштасу. Кез келген дүниемен қоштасар алдында көп нәрсе ой елегіне өткізесің. Кино лентасындай Columbia Pictures представляете, өмірін бәрі алдыңа келіп өз түскеннен кейін шын мәнісінде сол жанның сүйін үшін қаншалықты ыстық екенін, немесе сол бір сәттің сүйін үшін қаншалықты бағалы екенін түсінесің. Әсіресе ауырғанда, аптекеге барғанда, дәріханаға барғанда, мынандай тізіммен барасында, мынандай ақша төлеп шыққаннан кейін, шіркін-ай ауырмауым керек еді, өзімді күтіп жүруім керек еді деп бір ақырып өкінетініміз бар. Дұрыс қой? Дұрыс, иә. Содан соң бір жерге барып, біреу керек кезде көмек сұрап қалған кезде қалтаңда сол діттеген ойлаған ақшаң болмай қалған кезде не дейсің? Шіркін-ай, мен сол күні балалармен қыдырмауым керек еді. Сол ақшаны үнемдеген кезде... Сосын шығатын, мына жақтан таныстарың, айттым саған сол күні шықпауым керек еді. Айттым ғой саған деп. Ақыл айта ма? Иә, дүниедегі ең керемет нәрсе ол ақыл айту. Ақыл айту, иә. Енді байқап қарасақ та адам баласына үнемі бір нәрсе жетіспей тұрады. Оны өзіңіз білесіз. Бұл дүниенің денсаулықтың, ата-ананың, дос құрбының, бала-шағаның және қолда бар нығметтің қадірін кеш түсініп жататынымызда бар құрметті көрермен, оны сіздер де өздеріңіз де білесіздер. Сондықтан жер шарында өмір сүріп жатқан әрбір адамға қолындағы барды бағала деп айтқымыз келіп отыр осы тұста. Не қымбатты көрермен, бүгінгі тақырып өте өзекті. Ә дегеннен еске ештеңе түспей қалатын шығар, бірақ сәл ойланып, таңғасыңызды ішіп отырып, өткен күнге оралыңызшы, тіпті Абайдың өзі қара сөзінде айтады ғой, кемінде бір күн немесе бір ай жылына бір рет өз өзіңнің есеп ал. Өткен күніңді қалай өткізіпсің, алай әлде қалай өткізгенді білмей қалыппысың дейді. Сол себепті дәл бүгін мамыр айының 5-ші күні аптаның 5-сінде өткен күнге бір шолу жасап өз өзімізге бір есеп алайық. Сол мүмкіндікті Таң Хабар ұйымдастырып отыр, мүмкіндікті мүлт жібермейік ардақты ағайын. Өткен күн дегенде есіңізге не түседі? Қандай бір сәтті бағаламадыңыз, немесе қандай жақыныңыздың жанын жаралап, қазіргі уақытта есіңізден кетпей жүрген бір оқиға болса, хабарласыңыз, айтыңыз. Айтсаңыз, кез келген ауыртпалық жеңілдейтінін ұмытпаңыздар. Енді өзіңізде, әттеген ай деген уақыт күндер болды ма? Әрине, әттеген ай дейтін уақыт болады. Әсіресе, мен көп жағдайда шыны керек студент күндерімді сағынамын. Неге? Студенттермен бас қосқан кезде, олардың әңгімесін ұйып тыңдаған кезде, өзімнің сондай қайталанбайтын алтын уақыттарымды өткізіп алғаныма өкінемін. Біріншіден, еңбекке ерте араласып, телевизия шеберханасының, былайша айтқанда, мылтықсыз майданда жүріп, студенттік күндердің тәтті сәттерінен алыс қалдым. Біріншіден. Екіншіден, филология факультетінде, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің филология факультетінде оқып жүргенде, ұстаздарымыздың ең тағылымды, танымды дәрістерін өткізіп, қажетті кітаптарды оқи алмағаным өкінем. Өйткені оның бәрі қазіргі мына эфир барысында айтқым келген кезде есіңе түспей қояды. Ол деген сөз сол кезіндегі бағаланбаған сәттің өкініші деп ойлаймын. Мысалы, группаластар, курстастар бас қосқан кезде, олар не дейді? Олар қыдырғанын айтады. Біз біткен кезде, біз біттік қой Мейрамбек деген кезде. Ой, жақында тұрып, осындай. Осындай қызықтар болды деген кезде, мен абдырап қалам, а? А, мен ол кезде болмаппын деп. А, суреттерін көрсеткен кезде, сол суреттің ішіне өзің таппағанда, кәдімгідей көңіл күйің түсіп қалады. Біз енді көбінесе түсірілімде жүрдік, іссапарларды көп жүргеннен кейін, екінші курстан бастап. Осындай бір күшті бір сәттерді айтқың келген кезде, сол әңгімеге қосыла алмағаның ол да бір өкініш екен. Ал өзіңше? Менде де сондай. Қандай? Студенттік кезімді сағынамын. Менде екінші курсқа ауысқан кезде сахнаға шығып кеттім. Таңнан кешке дейін түсірілімдер болды. Ән сапарға шығып кетті, гастрольге шығып жүрдік, киноға түсіп жүрдім. Жаңағы мен курсастарымның фотоларын қараған кезде Инстаграмда, өздерінің жеке чатымызда туф, шіркін-ай, мен негізі мына жерде отыруым керек еді ғой, сендермен бірге бір дастарханда деп. Әттеген-ай, бір жатақханада тұрған кездегі уақыттарым-ай, бір кішкене болсын төбелеспейтін жүретінім деп ойлаймын. Сол да бір қызық шығар. Қымбатты көрермен, әттеген-ай күндеріміз жоқ болсын, шіркін-ай дейтін сәттер көп болсын деген тілекпен бізге хабарласқан көрерменіміз Руфат ағаға сөз кезегін берейік. Таң жарық, қадірлі аға. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай ағам? Саламатсыз ба? Аман есен өріп, мал жан аман ба?
Эсен сау аға, бәрі тамаша. Біз бүгін сол өткен күндерді еске түсіріп отырмыз. Бағаланбаған сәтіңіз бар ма, аға? Иә, иә, бағаланбаған сәттерім болған. Қандай? Тыңдап отырмыз. Ильяз университетіне түсем деген француз тілі деп ойлайтын. Соған түсе алмаған кездерім болған менің. Сол бойы сол оқудағы бәрі қалып қалған. Бірақ басқа оқу орнын бітірген сияқтысыз, иә? Енді ол майда электрик анау мынау. Иә, бірақ енді одан кейін үйленбей, ең бастысы отбасын құрып алған сияқтысыз ғой, оқуға түсе алмасаңыз. Иә. Бұл Аллаға шүкір. Төрт балам бар. Ой, тамаша, ол үлкен береке ғой. Содан уақыт машинасын артқа жылжытсаңыз, сол Абылай хан атындағы университетке оқуға түсер едіңіз, иә? Иниязға. Содан? Енді бірақ арман мақсаттар көп болды ғой, бірақ енді оның бәріне жете алмаған сәттер болады. Иә. Аға, көңіл күйіңізді түсірмеңіз, ең бастысы төрт құбылаңыз тең екен. Тіл көзіміз тасқа. Төрт балаңыз бар екен, ол өткен қуаныш. Бірақ таңғалғаным, неге Иниязға түсе алмаған, не деген өкініш қыздарға жұмап бел бең деп, мен сені сүйем деп айтқыңыз келді ме, әлде басқа мақсат болды? Жоқ, мен негізі арманым, мен ұстаз анандай мекемелерді перевод болғым келген, французский, по-казахски. Негізі бұлай қарағанда 4-5 тілді білемін өзім. Негізі өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген бар ғой, бірақ мен ана шет тілдеріне өте қатты қызыққанмын мен. Демек, бала күнгі арман аудармашы болу екен, иә? Өң соли ғоң, өң сил саң фоң, сөтің яқ соң кюзейні деп. Әлі фини, әдан зұн көен, әлі қығы симуси деп, сізге мексі деп рахметімізді айтамыз Руфатаға. Аман болыңыз, ба жақсылық тілейміз. Уақыт ешқашан кеш емес, тіпті жасымда ғылым бар деп ескермедім деген Хакім Абайдың өзі 40-тан кейін ғылымға бет бұрған, сондықтан уақыт алда деп есептеймін. Іске сәт. Ендеше достар, ары қарай бағдарламамызды бейнематериалмен жалғастырайық. Көрейік. 1909 жылы Парижде әлем елдерінің өкілдері бас қосып, жол белгілерінің стандарттарын бекітті. Әрине, ол уақыттан бері бұл стандарттар түрліше өзгерген арас. Жол ережесін сақтауда жол белгілерінің маңызы зор. Ендеше, мұндай белгілер қалай жасалатын жайлы мамандардан білейік. Қазақстандағы жол белгілері жол қозғалысы ережелерімен анықталады және жол белгілері және сигналдары жөніндегі Вена конвенциясына сәйкес келеді. Жол белгілерін таңбалау Қазақстан Республикасының стандарттау туралы заңдарына сәйкес жүзеге асырылады. Белгілерді дайындау кезінде әр сантиметр, миллиметр айрықша рөл атқарады. Барлығы арнайы бекітілген талапқа сай болуы тиіс. Жұмыс ретінде адам шатаспау үшін және де осының бәрін көріп, осы арқылы дайындықтарын жасай береді. Жол белгілерін дайындап шығудың өзі бірнеше кезеңнен тұрады. Жол белгілі өндірудің басы осы жақтан басталады, мына темірді өндеуден. Мынау лазер арқылы кесетін тәсіліміз. Қалыңдығы 1 миллиметрге жоқ металл арнайы жабдықтың көмегімен дөңгелек, шаршы, үшбұрышты немесе басқа пішінді негізде кесіледі. Енді мынандай кронштейн дейді, осыны мынандай темірден осындай жүйемен басып шығарамыз. Жол белгілерінің барлығы дерлік автоматтандырылған компьютерленген құрылғылар арқылы жүзеге асады. Дайындаған кесіндіні осы аппаратқа қоямыз да, мынандай күйде шығарады. Бұл енді Еуропадан келген құрал, бұл енді Қазақстанда өзі әзірше жаңғыртылған аппарат қондырғы. Бұл жерде жаңағы мына көріп отырсыз, домалақ жол белгісін жасайды. Мына жерде мінекей 4-5-сын, 3-4-сын бәрін қандай керек стандарт бойынша. Мықтылығы болады. Бір жағынан бұл
әсемділігі де бар, бірақ негізі бұл қауіпсіздікке де жақсы. Міне көрдіңіз ғой, мен ешқандай несіз өзім ұстап тұрмын. Полимерлік сырлау тәсілімен мынандай пештермен қыздырып сырлап шығарамыз. Міне шыққан дайын өнім мынандай болып шығады. Ол деген жаңа коррозиядан да басқа да құбылыстардан қорғайтын қосымша әдісі. Жол белгілерінің ең маңызды бөлігі ақпарат көрсетілген белгі қабаты екені рас. Сондықтан оның өшіп кетпеуі маңызды. Көбіне белгі көк, сары, қызыл сынды көзге бірден түсетін түстерге боялады. Бұл қабаттың бояу жолы да арнайы құрылғылар арқылы жүзеге асады. Жол белгілерін жасайтын Алекс компаниясының қызметкерлерінің айтуынша сапасына кепілдік беріледі. Мағынасы осындай тәсілмен келтіреді. Бұл жаңа дайындаған біздің темірден өндеп, сырлап дайындаған жол белгіні енді бетіне осындай мынандай пленкамен жапсырылып отырады. Осы күйінде міне толық дайын жол белгі деп осын айтуға болады. Жол белгілері мен таңбаларының неғұрлым көп болуы қауіпсіздік деңгейін арттырары сөзсіз. Тапсырыстарды әдетте мемлекеттік орындардан бөлек жекеменшік компанияларда береді. Күніне 10-15 тапсырыс беріледі. Шамамен 10 шақтысын бір күнде жасап, дайындап жібереміз. Кейбірлер үлкен тапсырыстар. Олар бір ай жасалынады, 2 ай жасалынатын тапсырыстар бар. Иә, қарапайым көрінетін жол белгілерінің дайындалып шығуы үшін де 100-ге жоқ маман қызмет атқарады, дейді компания басшысы. Бастысы жолда жүру ережелерін бұзбай, белгілерге назар аудара жүруді ұмытпаңыз. Алда келе жатқан жазғы демалыс кезінде балалардың сақтығы үшін жол белгілерімен таныстыру жұмыстарын жүргізгеніңіз жөн. Астында қалған күміс қасықтай жарқыратып өткен күнді еске түсіргеніңе рахмет. Төлеген Мұхамеджановтың осы бір туындысы «Детство». Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Дәулескер күйші қазақтың деко стилінің негізін қалаушы Асылбек Еңсеевтің орындауындағы дүние көп дүниені еске түсіретін сияқты. Осының Асылбек ағамыздың әкесімен жарықтық Рашарал Еңсеевпен кездескенімде бір әңгіме айтқан. Шіркін уақытты маған бағындыруға бергенде дейді. Мен ғылымға деген махаббатымды сонау 17-18 жасында бастайтын едім деп. Өткен ол 30 жасында келген ғой музыкаға, кәсіби музыкаға, ана консерваторияға оқуға түсуге. Ғазиза Жұбанованың шәкірті. Шіркін дейді, сондағы мен құрылыста, басқа салада өтіп жатқан өмірімнің барлығын қайтадан бастап, музыкаға деген, ғылымға деген махаббатымды одан әрі биіктетіп, үздіксіз еңбек етумен өткізер едім дейді. Жастармен, достармен кездесудің бәрін саптайып, тек қана ғылымға арнар едім дейді. Сол маған өсиет айтқан. Уақытың болса сол ғылымға қарай көңіл бөлу керек. Себебі өмірдің танымалдықтың қызылды жасылды сән салтанатта алданып жүре берсең, бір күні тығырыққа тірелген кезде не істеріңді білмей қаласың дейді. Сондықтан салқын санамен, жылы жүрекпен, нұрлы ақылмен осы дүниені есіңе сақтап қал деп ақыл айтқан еді. Шын мәнісінде қымбатты көрермен, «Детство» күйінен туындаған өзінің толғанысым ғой. Ал сіздің ойыңыз қандай? Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа шығайық. Керемет. Шаяхмет аға, қайырлы таң. Ассалаумалейкум аға. Ассалаумағалейкум, Мейрамбек, Ақбота, Нұр, менің балаларым аман саусындар ма айналайын. Жақсы. Өткен мерекелеріңмен сендерді құттықтаймын. Бұл Алматы облысы Есік қаласынан алтын адам мекені Шаяхмет Құсайынұлы деген. Біздің алтын адам. Аталарың. Танып отырмыз. Алтын атамыз. Енді мен мына бүгін өте бір керемет тамаша тақырыпты қозғап отырсыңдар. Мен өзімнің әкем есіме түсіп кетті осы сіздердің тақырыптарыңыздан кейін. Маған арналған сияқты болып қалды кәдімгі. Енді біз әке қадірін кейін ғана білдік қой. Мысалы үшін мен 14-15 жасымда әкем қайтыс болып кетті 65 жылы. Оғынға дейін ол кісі жақсы тәрбие берді. Темекі тартпа деді. Мен күні бүгінге дейін темекі тартпаймын. Өзі бірақ насыбай ататын. Бірақ маған темекі тартпа дейтін. Сол темекі тартпадым. Міне осы уақытқа дейін әлі соны ұстап келе жатырмын. Енді мен бір өкінетінім, сол кездерде енді бірақ орыстың солақай саясаты ғой, бізге жаңағы молдаларға қарсы
neşe türlü satiralarda okutup, küldürgü bir külökeş bir bellerde jattatıp janağı. Solarga karşı koyar. Menin akem bükül ağılda ataktı molda bolatın. Atı çıkkan kerim. O siz jarada çıkpaydın işkisinde. Sonra yes barıp men netken kezde ağıldın kerim gelge. Mugalimleri bizde körüp koysa atka minip atırıp attın sağırın alıp atıp sabah bizde kuvatın jana. Janazada nege durasındar sendir? Nege dinge netesindir? Solardın özü keyin sol. Bizde kuvup tayaqta zürgün mugalimlerin özü keyin bizde müna pensiyaya çıkkosun bəri molda bük bitti. Men sondaykan ağa bul ne bul? Bayağıda özlerin bizge tınıştık bürmüş edindir. Endi özlerin moldasındır dep. Вот мен көрдіңдер ме заман қалай? Ал енді менің жаңағы өкінетінім сол кісі арабтың тілінде өзі Құранды ұстап, кәдімгі арабтың тілінде оқып, арабтың тілінен қазақшаға аударатын адам еді. Сол кезде жанында жатып, мен болмаса, әкем бұраның маған осын оқытшы, үйретші деп айтпаған екен деймін. Ол бір. Екіншіден жаңағы мүмкін бала кезде білместіктерім көп болған шығар, жаңағы еркелік болған шығар, біраз түсінбес сүрдік болған шығар, сол кісінің әруағынан қазір кешірім сұрағым келеді. Өйткені енді көп деген жақсылықтарын бағалай білмедім, жаңағы ақылдарын тыңдай білмедім дегендей, бала болғаннан кейін андамында жүгіріп кетесің дегендей. Сол кісінің осы ойыма түсіп кетті менің. Сендерге көп рахмет айналайын. Рахмет сізге. Мынау менің есіме көп нәрселер түсіріңдер. Дегенмен қазіргі балаларға айтарым осы жастай әке-шешелеріңді әке-шеше ешқашанда жаман болсын деп айтпайды туған баласын өзінің. Сондықтан әке-шешені тыңдау керек. Жас кезден бастап өзін соның тәрбиесін сіңіру керек бойына. Сол кезде ол ешқашанда жаңағы қылмыс жасамайды, шалыс баспайды. Мен қазір айтарым дегенім осы. Өйткені мен қазір 72-ге келсем де 16-15 жасқа дейінгі әкемнің тәрбиесіменен Құдайға үшкір ешкімнің ала жерін аттаған жоқпын, қылмыс жасаған жоқпын. 30 шақты кітап жаздым. Міне осы күні бүгінгі қаламын қолымнан түскен емес. Міне 59 жыл болды. Міне Құдайға шүкір осының бәрі менше болса, сол әкеміздің тәрбиесі деп ойлаймын. Әйтпесе менің бір астанан алған бір ақылым да жоқ өзі. Керемет. Сол әкеден қалған дүние ғой. Жақсы, рахмет сізге. Балаларға айтарым сол әкелеріңді тыңдаңдар, шешелеріңді тыңдаңдар, үлкен адамдар тыңдаңдар деген келеді. Осы деп айтайын деген. Рахмет сізге, Шайхмет аға, көп-көп рахмет. Рас, бүгінде Шайхмет десе, ойымызға Құсайын атамыз еске түседі. Құсайын ата десе, Шайхмет дейтін есіміңіз ойға оралады. Бұның өзі әке арманын орындаған перзенттің адал еңбегі борышы деп түсінеміз. Ең бастысы қуан сен, қуана бер әкетайым, мен сенің өміріңнің жалғасымын дейді. Ал біз қазір аздан кейін, бейнебаяннан кейін, әке мен ана туралы толғанамыз. Біздің толғанысқа қосыла отырыңыз ардақты ағайын. Бүгін махаббатымызды, сыйластығымызды, сүйіспеншілігімізді білдірейікші. Сіздерді асыға күтеміз. Уақыт деген танымсыз бір тіршілік, жатасың тек уақыт жетпей түн шығып, күйбеңменен күн өтеді елеусіз, ай батады, алмасады күн шығып. Я, құрметті көрермендер, тағы да естеріңізге сала кетейік, бүгінгі біздің тақырып қолда бар алтынның қадірі жоқ. Адамдар неліктен қолда бар, кей дүниенің қадірін білмей жатады. Уақыт машинасы болса, қай кезеңге саяхат жасар едіңіз? Бізге міндетті түрде хабарласыңыздар, және де өздеріңіз білесіздер, біз инсталемде де тікелей эфирде отырмыз, өздеріңіздің ойларыңызбен, пікірлеріңізбен бөлісіңіздер, және өздеріңіздің хаттарыңызды жолдасаңыздар болады. Міндетті түрде айтыңыздар, бөлісіңіздер, пікірлеріңізді бөлісейік. Ал енді біздің журналист, ақын, әрі жазушы ағамыз Шайхмет Құсайынұлы жақсы бір әңгіменің түйін ағытып берді. Рас, әкесіне деген сезімін, балалық сағынышын айта келіп,
өмірдегі бір өкінішінде айтты. Оны сіз естісеңіз, бәлкім естімей қалсаңыз қайталап өтейін. Я, әкемнің қадырын тіргезінде жүргенде байқамаппын. Оның салиқалы, парасатты пайымын санама сіңдірмедім дейтін өкінішін жеткізді. Бұл бір ғана әкенің немесе бүгінгі баланың өкініші ғана емес, бұл тұтас қоғамның дерті десек болатын шығар. Әсіресе мен қашанда айтамын, барлық берекенің де, тыныштықтың да, отбасының бақытында, бұзатында, дамытатында, өркендетінде, өсіретінде, өшіретінде ол әлеуметтік желі. Инстаграм, біздің смартфон деп айтсам болатын шығар. Өйткені өзіміздің замандастарымды білем. Бір-екі лайк пен 5-6 комментарий үшін өзінің сүйіктілеріне, жұбайларына емес, сүйіктілеріне күн сайын тосын сый жасап, қуантып жүргенін білем. Ал ата-анасы күндіз күзетте, кешке әр түрлі жұмыстарды атқарып, бір дүниені екінші дүниемен жалғастыра алмай, әйтеуір баласының бақыты үшін тырмысып жүргенін жақсы білем. Ал балаға қарасам, ода бәрі жақсы болып көрінеді. Ал шын мәнісінде біз енді ешкімнің сүйіктісіне, ешкімнің махаббатына ешқандай қарсылығымыз жоқ, білдірсін десек те, нағыз құрметке, сүйіспеншілікке бөленетін, бейнетті өмірдің зейнетін көргісі келетін ата-ананың қадырын кейбір замандастарымыз, бәлкім оның ішінде өзімізде бар шығармыз, білмей жататынымыз жоққа шығар алмаймыз. Иә, рас қой. Көбісі өзіңіз білесіз ғой, бос, сонау ауылдан Алматыға келіп, оқуға түсіп, білім алып, жұмысын жасап, шаңырақ көтеріп, ата-анасына хабарласпайды, мүлдем уақыт бөлмейді, барғылары да келмейді, айналайын әйтеуір бір сәт хабарласып тұрса, шамансың ғой, ботамау десе, ой, анашым, қазір уақыт жоқ, мазамдалмашы деп. Бірақ біреудің қызымен сағаттап сөйлеседі дейсің ғой. Иә, телефонды қоя салады, әйтеуір уақыт өте келеді. Сосын қолда бір алтынның қадірін білмей соңында өкініп жылап жататын біздің қаншама біздің әпкелеріміз де ағаларымыз да бар. Енді оны жоққа шығармаймыз. Онда жігіттерге қандай баға қояр едің? Мысалы, өзің сүйіктілерінен SMS жазып, әр түрлі есеп беріп жүретін жігіттер болады, бірақ ата-анасына келгенде уақыты болмай қалады. Енді мен де өзім. Ондай жігіттер қандай жігіттер? Ол мен қыз тәрбиелеп отырғаннан кейін білмеймін, ол барлығы тәрбиеге де мүмкін байланысты шығар деп ойлаймын. Анасының мүмкін жаңағы ыстық алақанында бір еркелікпен өспеген болуы да мүмкін деп ойлаймын. Сол себепті де аса қатты ата-анасын іздемейтін шығар. Бір себеп осы шығар деп ойлаймын. Бірақ іштей қаламай тұрасың ғой, иә? Онша бір жақтырмай тұратын шығарсың. Иә? Неге? Егер біліп қалсақ сондай жағдай, өзің ата-анасы қиналып жүр, бірақ бала сенің алдында бүйтіп жүрсе. Енді әрине маған қойған емес бұл сұрақты, осы уақыт көрерменге қояйықшы. Өйткені жанкүйерлерің көп қой. Өйткені оларға сенің аузыңдағы айтқан әрбір дүниені олар қағып алады да, өзің сияқты ұмытылуға тырысады. Сол себепті сұрап жатыр. Бәрібір де дұрыс қой, әке шешесін бірінші құрметтеу керек. Алдымен жақсылығын жасап ал, содан соң қалған уақытыңды басқа адамдарға бөлуге болатын шығар. Ода тұрғын не бар? Дұрыс қой енді. Иә? Иә. Соны айтқым келген ғой менде. Енді бір-бірін түсінбей қалды. Түсінбей жатыр. Ол адамдар бір-бірін түсіне алмайды. Мен. Таң жары, құрметті көрермен, біз әрі қарай жалғастырамыз. Енді кішігірім бір ақпаратпен бөліскім келіп отыр. Не дейді? Қыз Дерекпен, Мейрамбек. Иә, не депті? Кей адамдар, иә, адамды ренжітіп, кешірім сұрамаған үшін өзін кінәлі сезініп, қолда барда қадірін білмедім деп жатады. Дұрыс қой енді. Алайда өкініп, кешірім сұрау адамға зиян дейді ғалымдар, зерттеушілер. Түсінбедім. Яғни біреуден қателігің үшін кешірім сұрау адамның денсаулығына зиян дей ма? Иә. Далбаса. Психологтар көп жағдайда адамның өз қатесін түсініп, сол арада дереу кешірім сұрасаңыз жеңілдеп қаласыз дейді. Ал бірақ жаңа зерттеулерге сенетін болсақ, кешірім сұрап өзіңізді жей бермеудің де пайдасы бар деп айтқан екен. Зерттеушілер, егер адам өз қатесін мойындамай, өз дегенінде тұрып алар болса, өзіне деген сенімділігі одан сайын арта түседі дейді. Үрткі деп ойлаймын мен. Ал бұл өкініп кешірім сұраған кездегі жеңілдеуден артық сезім деп айтты мәссаған. Ойлап қоямын мен, жарайды енді. Туған туыстарымды ренжіттім. Иә. Енді арасында болады ғой. Сөйлеспей қалатын, бір сөзге келіп қалатын уақыттары, құрбыларыммен мысалға ренжісіп қалдым.
менің кінәм бар екенін біле тұра кешірім сұрамасам? Иә. Мына зерттеуге сүйініп алып, енді ешкімге кешірім сұрамай жүре берсең, оны не дейді? Оны бетбақтық дейді қазақ. Бетбақтық дейді ма? Сол ойлап отырмын да. Мен ойымша болды. Ана зәңгілмесін сақ, бір бар кешірім сұрамасам. Маған бәрі емес пе? Мен одан да денсаулығымды ойлайын деп отырмын да. Сол ойлап тұрғанмын ғой негізі. Мына зерттеу жасаған адам заказ берген ғой. Сондай бол адам болып тұр ғой, андай менменшіл, тәкаппар. Нәтиже, ғылыми нәтиже осындай болу керек деп. Бұл енді арнайы университетте зерттелген дүние екен да, енді соған сүйеніп айтып отқаным ғой. Сосын ойлап қоямын, мен денсаулығым өзіме керек. Мен ойымша осы бар ғой. Денсаулығымды қазірден бастап неге ойламасқа деймін да, кейін ауырғаннан кейін әттең ай, осы таң хабардап отырған кезде маған Мейрамбек айтып еді деп па? Иә. Менің ойымша оның дұрыс емес сияқты. Зерттеудің де есері бар, естісі бар ағайын. Сондықтан менің ойымша бұл дейтін біздің түсінікке де, біздің өмір салтымызға да, тәлім ұлттық тәрбиемізге де келмейді. Иә, сол ғой енді қызық ақпарат. Еуропалықтар жарасатын шығар енді. Иә, енді бәрі әзіл әзілмен, егер де бір адамды ренжітіп алсаңыз, көңілін қалдырып алсаңыз, жылатып алсаңыз, енді біз деген бірден бір хабарласамыз ғой. Кінәлі болмасақ та, кінәлі болсақ та хабарласамыз ғой. Менің бүйрегімде тас бар деп кешірім сұрамай кетсең, иә. Мен кабрием бар деп. Менің ойымша қалай ойлайсыз, қымбатты көрермен? Менің ойымша кешірім сұрау ол адамды жақындастырады. Негізі кешірім сұрағаннан кейінгі татуласқанның махаббаты, сүйіспеншілігі берік болады. Ол одан да күшті дос болып кетеді дейді. Иә, Боташ, есіңде ғой, екеуміз ренжісіп қалған кезде мысалы айтамын, иә, басқа алысқа барып қайтамыз, екеуміз ренжісіп қалдық қой, екеуміз бір бірімізді көрместей болып кеттік. Енді кім бастады екен сол кезде? Әрине, әттегенай сол кезде бастамағанда, иә, қымбатты жігіттер, барлық проблема қайдан басталатынын менен жақсы білесіздер ғой деп ойласаң, иә, менен болды. Иә, артық сөз, иә, он бәленің тілі тоғызы тілден дейді. Болды. Егер маған сүйінсем, мен көзім ауырады, мен көзімнің давлениесі бар деп мен жүре берсең, сен де жүре берсең не болады? Ештеңе береке болмайды. Ал қазір керісінше бірімізді қуантып, кешірім сұрап, бірімізді достасқаннан кейінгі қазір екеуміздің сыйластығымыз анау мынау достардан кем емес, мысалы айтайын, мақтанышпен айта аламын. Сол себепті мына зерттеуде нөмір жоқ па? Мына жігіттің соғу керек, басты ауыртпасын деп. Иә, сондықтан менің ойымша ол бағаланбаған сәттердің бір өкініші болып қалады ол қазір, солай деп ойлаған менде. Арнайы университетте зерттелген екен да, қызық, иә, қызық, таңғалады. Соған мен де кеше оқып қызық болып, міндетті түрде мынаны оқып беру керек екен деп. Енді мен үгіттеп жатқан жоқпын. Кешірім сұрамаңыздар, кешірім сұрамасаңыздар да болай береді деп жатқан жоқпын да. Енді қызықты ақпарат болғаннан кейін оқып берейін деген, айтып берейін деген бір ой болды менде. Оның да дұрыс. Әртүрлі бағыттар, әртүрлі пікірлер болу керек. Бұл кез келген шындықтың, ақиқаттың бетін ашуға көмектеседі. Ендеше ары қарай жалғастырайық бағдарламамызды. Бейнематериал көреміз бе? Тамашалайық. Бейнематериал көрейік, содан соң әңгімені сабақтаймыз. Қымбатты көрермен, қатарымызға қосылыңыз, орта толсын, әрі қарай бейнематериал бірге көрейік. Күнделікті өмірде біз әрқашан бір жерге асығамыз, әр минутты кездесуді, айтқан сөзімізді ұмытып, көптеген шұғыл істерді орындауға тырысамыз. Бірақ кейде бір секундқа тоқтап, мен осы шексіз дүрбелең күндерде құнды ештеңені жіберіп алған жоқпын ба деп ойлану өте пайдалы. Ендеше өмірдің әр сәті бағалы екенін түсіндіретін таңғы хабар ұсынған фильмдер топтамасына назар аударыңыз. Ояну. Басты рөлдерде Робин Уильямс пен Роберт Де Нироның қатысуымен 1970-ші жылдары невропатолог Оливер Сакспен болған нақты оқиғаға негізделген драма. Ояну бізді сирек кездесетін аурудың иммобилизацияланған құрбандарын ояту үшін тәжірибелік препараттарды қолдануға кіріскен доктор Сайермен таныстырады. Және осындай бір әдіс нәтиже береді. Бірақ ұзақ емес. Ояну сияқты фильмді көргеннен кейін көрерменнің бір ғана тілегі болады: өмірдің әрбір секундын бағалау. Кіршіксіз ақылдың мәңгілік шуағы. Егер адамзат жадынан кез келген естеліктерді өшіре алатын болса не болар еді? Бәрін нөлден бастау деген мәңгілік арман әрине тартымды. Кім бәрін басынан бастау үшін өткен өміріндегі қайғылы оқиғаларды сызып тастағысы келмейді? Бірақ шындығында біз бір нәрсені жоғалтқан кезде бізде бар нәрсені бағалай бастаймыз. Кері қайтуға тырысқанмен тым кеш болады. Фильм сонымен қатар мұнда драмалық рөлді сомдап шыққан Кейт Уинслет пен Джим Керридің тамаша ойынына байланысты көруге тұрарлық. Тамақтан дұға ет сүй. Өмірдің аласапыранда бір күні тоқтап, өзіне мен кіммін деген сұрақты қоя алатын адамдар аз. Тамақтан дұға ет сүй бұл өміріңізде тепе-теңдікті қалай табуға болатыны және қарапайым заттардан ләззат алуды үйрену туралы астарлы фильм. Айта кетейік, фильм дәл осылай аталатын бестселлер кітаптың экранизацияланған нұсқасы. Керемет сұлулық.
Filmнің басты кейіпкері итальяндық өнер элитасы мен богемиялық кештердің жиі қатысушысы талантты және ақымақ жазушы Джеп Камбарделла. Ұзақ жылдар өмір сүрген жазушының өміріндегі жалғыз құнды нәрсе Элиза де Сантиске деген жастық махаббаты болады. Оның қайтыс болғанын естіп, оны қаншалықты жақсы көргенін түсінген Джеп өзіне мен өмірімді босқа өткіздім бе деген сұрақ қояды. Сыншылар мен журналистер аталмыш фильмді 2013 жылдың ең жақсы кино картиналарының бірі деп атады. Ал режиссерлар өз жұмыстары үшін Бафтадан Оскарға дейін бірқатар марапаттарды жинады. Бақыт іздеген Гектордың саяхаты. Психиатр Гектор басқа адамдарға көмектесуге тырысып жүріп, кенеттен өзіне көмектесу керек екенін түсінеді. Ол қызықсыз жұмысын, сүйіктісін, жалғыз хоббиі радиомен басқарылатын ұшақтарды да тастап, өзін тануға аттанады. Фильм адамның өз болмысын ұмытпай, өзін де өзгені де жиі тыңдау керектігін тамаша суреттейді. Ал бақытты болуға ұмтылуда өзімшілдік жоқ. Өйткені фильмнің басты идеясы сен болмасаң кім? Қазір болмаса қашан? Бүгінгі таңда тезірек өмір сүруге тырысып, сүріп жүрген уақыттың әрбір секунды өмір екенін ұмытып кетеміз. Егер өмір жолыңыздың үнемі бір нәрсені қуып жетуге тырысатын марафон секілді болып кеткенін байқасаңыз, бір минутқа немесе бірнеше сағатқа жақсырақ тоқтап, біз ұсынған фильмдерді шолып шығыңыз. Қымбат көрермен, сағатты сатып алсақ та уақытты сатып алмаймыз. Бір жылдың қадірін білгің келсе, бір жыл сабаққа кеш барған баладан сұра дейді. Бір айдың қадірін білгің келсе, 8 айлығында босанған анадан сұра дейді. Бір сағаттың қадірін білгің келсе, ақпоташтың жанкүйерлерін сағынған сәтіндегі көңіл күйінен сұра дейді. Бір минуттың қадірін білгің келсе, пойыздан кешігіп қалған адамнан сұра дейді. Ал бір секундтың қадірін білгің келсе, жол апатына ұшыраған жүргізушінің сол оқиғаның неге алдын ала алмадым дейтін көңіл күйінен сұра дейді. Ал бір миллисекундтың қадірін білгің келсе, олимпиадада күміс жүлде алған атлеттен сұра дейді. Түсінді. Сондықтан уақыттың қадірін білгенге не жетсін, кей кезде уақыт бір тоқтаусыз өтпейтіндей көрінеді. Тіпті кеше ғана белгілі әнші Бейбіт Қошқалиев мынандай бір жақсы жазба қалдырыпты. Біз Рамазан айында дейді, Рамазан айында уақыт не, Рамазан тез өтіп кетті, ораза тез өтіп кетті деп байқаймыз дейді. Ал шын мәнісінде біздің көп уақытымыз күн сайын тез өтіп жатыр, өйткені біз уақытқа емес, біз уақытқа тәуелдіміз дейді. Біз тек соның қадірін ораза ұстап, ауыз бекіткенде ғана байқаймыз дейді. Мұның өзі үлкен бір философиялық ой. Сол себепті енді мен ақылды бір данышпан, өзімді бір сондай бір философ ретінде көрсеткім келіп отырған жоқ. Жай ел арасында жалпы әлеуметтік желіде жариялаған пікірлерді естігеннен кейін сіздерге айтып жатқан түрім. Сондықтан қадірлі көрермен, хабарласыңыздар, уақыт машинесі болса, өткен күнге уақыт машинесі болса, өткен күнге оралаудың мүмкіндігі туса, кіммен сөйлесер едіңіз? Қандай сәтті қайтарар едіңіз? Енді қиял ғой, қиял шексіз, армандап көрейік. Тіпті Альберт Эйнштейннің өзі салыстырмалық теориясында айтады, қиял шексіз дейді. Қиялдаудан қорықпайық дейді, ал білім шекті дейді. Сол себепті мүмкіндікті пайдаланып, аз кем балалық шаққа саяхат жасау артық етпейді деп ойлаймын. Енді адамның өмірдің өзі саяхат қой, кейде белгілі бір сәттерді сағынып, оны еске алу үшін түрлі тәсілдерге жүгінеміз. Оны өзіңіз де білесіз, біздің достарымызда көрермендер де біледі. Ол музыка болуы мүмкін. Фильм болуы мүмкін, тіпті жай ғана бір зат болуы да мүмкін. Енді ғалымдар да бұны арнайы қарастырған екенде, мамандардың айтуы бойынша өзгені сағынып есіңе алғанда қайта жаңғырту денсаулыққа өте пайдалы дейді. Мен өзім өткенге саяхат жасап, бір сағынған сәттерім болған кезде міндетті түрде музыка тыңдаймын. Қандай музыка тыңдайсың? Сол кезінде, сол уақыттар, сол жылдары тыңдаған әндерімді, немесе кішкентай ғана бір зат болса сыйға қалып кеткен, соған қарап отырып, туф, неге еттім ай, өмір ай өмір. Өмір неге? Кішкене болсын мектепке. Мектеп оқып жүрген кезде, мектеп қабырғасында бір сабақты кішкене бір жақсырақ оқырмедім, төбелестерге бармас бедім, одан кейін жаңа скрипка мамандығына түскен кезде деп, туф, қаншама жиналыстарға қалып қалдым, қаншама бізде жаңа конкурстар болды, ал мен деген
Неше түрлі жаңағы, бара алмаймын, қолым бос емес, қолым шығып кетті, сасықтарым ауырып қалды деген сылтауларды неге қайта-қайта айттым екен, мүмкін қазір мүмкін мен деген жеке скрипачка болатын бедім деп ойлап қоямын. Сөйтіп-сөйтіп, әйтеуір бір музыканты тыңдаған кезде, Моцарттың бір шығармаларын тыңдаған кезде бір мен есіме түсіп скрипач екен ғой, скрипачка екен ғой деп. Сондай ой маза бермей жатса, оның бір ғана емі бар. Сондай мүмкіндіктер туып қаламыз, бір не істемедім, бүйттім мен деп айындап кетсең, бір ұйықтап ал. Ұйықтап алғаннан кейін бәрі басылады өзі. Я қымбатты көрмей, сіздерді сөйтіп қайта алып көрсеңіздер болады. Ал енді уақыт машинесі деген бар. Өткен күн оралатын болса, кіммен сөйлесер едің? Өткен күн оралатын болса, кіммен сөйлесер едің? Шіркін, осы кісімен бір жарты сағатқан уақыт береді, 30 минут. Білмеймін бар ғой. Сол кісімен сөйлесіп үлгеру керексің дейді. Кіммен, мысалы, арманың, кумирің, үлгі тұтар тұлғаң, білмеймін енді. Еске түсіріп көрші. Білмеймін. Білмеймін дейсіз. Ойлан, кіммен сөйлесуім мүмкін? Ойлан. Ал мен Ахмет Байтұрсынұлымен сөйлескім келеді. Біздің қазақтың, қазақ ғылымының, қазақ тіл білімі, қазақ әдебиеттануының негізін қалаушы, қазақ тілінің реформаторы, міне 20-шы ғасырдың басындағы алаш қайраткерлерінің көшбасшысы, шамшырағы Ахмет Байтұрсынұлымен сөйлескім келеді. Өйткені тіл мәселесіне байланысты, жалпы қазақ тілінің төл жүйесін қалыптастырудағы ерекшеліктер, жалпы өмір, азамат ретіндегі пікірін білгім келеді. Жарты сағат қана жететін сияқты. Шіркін, енді әрине бұл енді арман, бірақ мен ойымша оны не үшін айтып отырмын? Біздің замандастарымыз әнші, актерді армандамай, өзіміздің осындай бір тұлғаларымыз, Алихан Бөкейхан сияқты, Елдес Омаров, осындай ғажап жандармен, жандардың шығармашылығын насихаттау мақсатында айтып отырмын. Мен ана Оскар беретін компаниямен сөйлескім келеді деп. Неге маған бермей жүрсің деп. Әзіл ғой, әзілдер сатаңмен ойна дейді ғой, енді сөзіңізді өліп тастағанда ренжімеңіз. Жоқ, болсын, жарасады. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, күтіп қалыпты. Байланысқа шығайық. Қайырлы таң. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіз бе? Ағынай апа. Иранбек, Асылзат. Қалыңыз қалай? Айнұр десеңші. Қалдарыңыз қалай? Жақсымыз апа. Бүгінгі тақырыптарыңыз өте тамаша. Мен енді өзімнің берген, Алла берген тағдырыма өте ризамын, бақыттымын деп санаймын. Оқыдық, тоқыдық, тұрмысқа шықтық, өмірге бала келдік, оларды ұлды ұяға, қызды қияға қондырдық, немере сүйдік, Аллаға мыңда бір шүкір. Енді айтарым жастарға, бір-біріңді сыйлап, бақытты осы біздің жолдарымызды беріп, қазақтың менталитетінде баяғыдан бері атадан балаға мирас, баладан немереге мирас, сол өздерінің шаңырақтарыңды ұстап, бір-біріңді сыйлап, дәл жақсы өмір сүрсеңдер, ешқандай да өмірде өкінбейсіңдер деп ойлаймын. Енді бүгінгі көңілімнің түсіп отырғаны, бүгін Афганистанда жоғалған інімнің туған күні. Әлі күтеміз. Құранда бақыштай алмаймыз, туған күнде жасай алмаймыз. Но Алладан сұрайтыным сол. Енді солай ешкімнің басына сондай не бермесе екен. Балалар аман сау әскерден келіп, ата-аналары қызықтарын көріп, мамасы енді өмірден озып кетті ғой, көре алмай. Біз әлі үміттенеміз, сол үмітіміз жанса екен. Сол ғана бір кішкене өмірде кемшілігім деп өзім ойлаймын. Ағынай апа, бірнеше аты жөнін толық айта салыңызшы, кім біледі? Бір кездері Ауған соғысында бірге болған майдандас жолдастары көріп біліп жатса, бәлкім бір ақпарат айтар деген ойым ғой. Иә, Жұмағұлов Балағазы Өзбекұлы. Жұмағұлов Балағазы Өзбекұлы. Аха, 63-ші жылғы, сол 18 жасында кетті ғой, 80-ші жыл, содан бері әлі үмітімізді үзбей жүрміз. Сол ғана менің жүрегімді кішкене дірілдетеді. Сол қалғандарының бәрі жақсы деп ойлаймын. Рахмет сізге апа. Енді рас, сіздің енді көңіл күйіңізді түсіруді мақсат етпедік, бірақ бауырға деген, өзінің інісіне, жан бауырына деген сүйіспеншілігіңізді байқап, біз қазақтың өзіміздің бір отбасылық құндылығын насихаттап жүрген кездегі бір сыйластығының бір өлшемінің айқын мысалын көріп отырған сияқтымыз. Иә, қымбатты көрермен, тағы да айта кетейік, біздің Ағынай апамыз көп жылдар бойы өзінің бауырын іздеп жүр. Ол Ауған соғысына барып қайтып оралмаған. Есімі, толық аты жөні Жұмағұлов Балағазы Өзбекұлы. 63 жылы дүниеге келген, 18 жасында майдан даласына барып қайтадан келмеген. Егер де
сол қан майданда қан кешіп бірге жүрген қанды көйлек жолдастары бірге естіп осындай бір ақпарат бір кішкене бір дүниені білсеңіздер біздің редакциямызға хабарласыңыздар. Алаң болған жүректерді басып бір жұбаныш айтудың немесе басқа бір хабар жеткізудің бір сәтін нүктесін қоятын уақыт болды деп ойлаймын. Қайтадан қайталай кетейін, аты жөні Жұмағұлов Балағазы Өзбекұлы. Біз әрі қарай хабарымызды жалғастырайық. Бейне материал болсын, одан кейін бағдарламамызды жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жегені жантақ, арқалағаны алтын. Әрине, бұл сөз қолдарына қаламды қару еткен журналистер қауымына арналған. Қоғамдағы құбылыс, халық жағдайының жай-жапсары, әлемдегі сан түрлі өзгерістер тілшілердің назарынан тыс қалған емес. Олардың қызметінің ерекшелігі де сол, өмірдегі жақсылы-жаманды жаңалықтарды сараптап, халыққа ұсыну. Ал нағыз журналист қандай болу керек деген сұраққа осы салада білім беріп жүрген профессор, филология ғылымдарының докторы Кәкен Қамзин былай дейді. Біріншіден, журналист Құдай берген талант болу керек оның дейді. Сонан кейін білім болу керек. Сонан кейін жүрек болу керек. Жүрек болу керек дегенім арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты болу керек. Сонан кейін принцип болу керек, шеберлік болу керек. Одан кейін қазақша айтқанда сүйіспеншілік, махаббат болу керек. Міне осы қасиеттер бойында болса, ол міндетті түрде журналистикаға келеді. Бұл саланың майталман маманы атану үшін жастайынан журналистикаға деген махаббат, құштарлық әрі табандылық қажет. Осы орайда болашақ журналистердің қызығушылығын оятатын түрлі байқаулардың орны ерекше. Соның бірі жыл сайын өтетін республикалық Ұлан Дружные ребята газеттерінің қолдауымен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультеті ұйымдастыратын дәстүрлі жас тілшілер форумы. Биыл да аталмыш жиынға еліміздің түкпір-түкпірінен журналист боламын деген асқақ арманы бар жас өрендер жиналды. Олар түрлі тақырыпта республикалық ең үздік эсселер мен жобаларда бақ сынап, жеңімпаздар форум аясында марапатталды. Ал белсенді жас тілшілердің бірі Әйгерім Есімхан жаңа Қазақстан үшін мультимедиалық жобасында бас бәйгеге ие болды. Жаңа Қазақстан әділетті қоғам, адал ұрпақ, халқының тыңдайтын билік, экономикасы дамыған, бай қуатты, бақытты ел. Әйгерім тілшілердің түрлі байқауларына белсене қатысады. Соның нәтижесінде үздік жас тілші номинациясында иеленді. Биыл мектепті тәмамдайтын жас түлектің журналистика факультетінің студенті атансам деген асқақ арманы бар. Журналистика бұл менің бала арманым. Кішкентай кезімнен журналист боламын деп армандап өстік. Енді дәл қазіргі уақытта арманға қадам басумен, мақсатқа қол жеткізумен қатар дәл осындай бүгінгі форумдарға қатысып, өзіміздің бағымызды сынап көріп жатырмыз. Ең үздік жас тілші атану бұл мен үшін зор құрмет, үлкен мәртебе болып табылады. Келесі жылда бұл форум жалғасады деп сенемін. Әрі журналистика бұл журналистикаға оқуға түсу үшін осындай форумдарға қатысып, өзімнің бағымды сынамақшымын. Жас тілшілер форумының басты мақсаты әлемдік медиа кеңістікте бәсекеге түсетін әмбебап білімді журналистерді іріктеу. Ендеше ақпарат саласына қадам басқан әрбір өренге тек сәттілік тілейміз. Құсап, жігіттер сияқты, біздің жігіттер сияқты әр күнімізге осылай қуана білейікші. Бұл да менің бір арманым еді. 20-шы ғасырдың қыздары бар ғой, 20-шы ғасырдың қыздары. Құдалықты жүрген сияқтысыз. Таныс болған қыздарды сүйіп келген ғой. Солармен бір беру арманым еді ғой. 20-шы ғасырға, 70-шы жылдарға түсіп. Ішіне қатты ондай емес шығарсыз. Бірақ орындалмайды ғой. Ол кісілер үлкейді ғой қазір. Пенсияда ғой. Менікі де арман орындалмайтын арманды айта беремін. Айта беремін. Орнымда отырайыншы одан да. Қымбатты көрермен, біз бүгін қолда барда алтынның қадірі жоқ дейміз. Әрине бұл отбасына, жұмысқа, табысқа байланысты әңгіме қозғалып отыр. Хат жазыңыздар, біз оқып берейік. Енді шынымен де өткенді сағынамыз. Балалық шақта нені сағынасыз? Көп дүниені сағынамын. Әсіресе балалық шақтағы Юпиді сағынамын десек те. Рамын сағынамын мен. Рама жемедім бе? Сармай тұр іші, бетінде апаның суреті бар. Сары. Нанға бүйт. Пышақтың ұшымен
күшке деп аласың да бе жағасын. Қанқа батыр баласың да күшек алып тұрасың. Сенде рама жеген адам ауылда элита болып есептеледі. Рас. Біздің ауылда қара икра себетін бетіне. Сөйтсе қара икран жемейтінбіз, итке беретінбіз. Сөйтсе біз білмей қалғанбыз ғой, қолда барда алтынның қадірін білмеппіз. Қара икраны шашып жүрдіппіз ғой сөйтсе сол кездерде. Рас, бір өтірігі жоқ. Сосын ауылда Шарон дейтін өзен бар. Соның өзені балық аулайтынбыз. Сазан, түрлі балықтар аулайтынбыз. Енді соны бастырып, оны сатып не істейтінбіз. Сол кездегі бір алаңсыз сәттер, қазір енді су тартылып, ауылдың ондай қиын екенін білеміз. Бірақ сол бір сәттерді сағынамын. Қайтадан мүмкіндік берсе, сол жаққа барып, сол алаңсыз сәттермен ештеңе ойламай жүргенге не жетсін. Енді хабарласқан көрерменіміз бар екен. Бірге балалық шағына саяхат жасап қайтайық. Керемет, керемет сұрақ көрейік. Тыңдайық. Кім екен хабарласқан? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Аты жөніңіз, қай өңірден хабарласып тұрсыз? Түркістан облысы, Қызылорда ауданынан боламын. Аха, тыңдап отырмыз. Боташтың ауылдастары. Сіздердің қадірі жоқ деген, уақыттың қадірі жоқ деген қайырлы таң бағдарламасына өзімнің пікірімді айтайыншы деп едім. Айтыңыз, айтыңыз. Таң хабар. Иә. Доброе утро, деп қойсаңыз. Да, мы слушаем вас, это программа Доброе утро. Айта алмаған біраз әңгімелерім болған еді. Әкем өмірден өтіп кеткен. Өз қолымда кеткен еді. Әлі кешін өкінемін де, мен ойламадым, что өмірден өтіп кетеді деп әкемді. Егер уақыт машинасы болса, мен әкеммен қоштасып қалар едім. Әкеңіздің есімі кім еді? Жалпы бойында ең жақсы қасиеті қандай қасиет еді? Айтыңызшы. Әкемнің өмірдегі ең жақсы қасиеті өте мейірімді еді. Әсіресе маған мен ең жақсы көретін қызы болатынмын. Мен ойламадым, өз қолымнан кетті өмірден. Бала едік қой, енді ол кезде мен өзі қатты ауырды. Біз 6 жыл қатты ауыр өмірден өткен кісі. Бойындағы ең жақсы қасиет сол, мені қатты жақсы көретін еді. Өмірге деген құштарлығы өте керемет, жақсы адам еді. Соған егер де уақыт машинасы болғанда, мен әкеме қатты жақсы көретінімді және бұндай болғанын қаламайтын едім. Алладан енді алланың құдіреті ғой, енді алла жақсы адамдарды өзіне шақырады дейді ғой. Сіздердің бағдарламаларыңызды көріп әкем есіме түсіп кетті да. Рахмет сізге. Сізге көп-көп рахмет. Сіздердің барларыңызға рахмет. Рахмет сізге. Әйтеуір бір нәрсе болса да бір нәрсені еске түсіреді екенсіздер ғой, рахмет сіздерге. Аман болыңыз. Енді біз енді шын айтайық, біз сіздің қайғыңызды қозғағалы отырған жоқпыз, сіздің қайратыңызды қозғағалы отырмыз. Жоқ, мен қуандым, мен жылап тұрған жоқпын, қуаныштан, бәрі қуаныштан. Менің ойымша әкеге де махаббатыңыз жүрегіңізде болған кезде әкеңіз сізбен бірге мәңгілік жасайды, ол дәлелденілген. Әкеңіз секілді бойыңызға сіңірген әке тәрбиесін, ана махаббатын мен ұрпағыңызға бере білсеңіз, бәлкім әкеңіз де әрқашан сіз үшін бір қуанып, әрқашан тек жақсы күндеріңіздің бір себепкері болып, сағынышпен еске алатын күндеріңіз молая береді деп есептеймін. Сізге көп-көп рахмет. Әдетте тілдің ұшымен айтатын дүниені жүректің ішімен сезіне бермейтін кезде сіздің қысқа да нұсқа айтқан пікіріңіз бізді тебірентіп отыр. Шіркін, әр қазақ, әр қыз баласы, әр ұл ата-анасына деген махаббатын осылай жеткізе білсе, бәлкім отбасы құндылығын насихаттаудың жобаларын жасамай-ақ, бағдарлама дайындамай-ақ, өмір салтымызға енгізіп, осылай бақытты да баянды ғұмыр кеше беретін күн тым таяу екен байқап отырмын. Рахмет сізге, көп-көп рахмет. Шынында да әкеге, анаға деген сағыныштың өзі бір ерекше құбылыс дүние десем де болады. Оны сөзбен айтып жеткізе алмай отыр ғой жаңа бізге хабарласқан көрерменіміз. Бір сөйлеген күннің өзінде мен жылап тұрған жоқпын. Мен қуаныштан жаңағы қуанып тұрмын. Сіздердің бағдарламаларыңызға хабарласып кетті. Бәрібір де жүрегінің түбінде әкесіне деген, асқартау әкесіне деген сағынышын біз өзімізде сезіп қойдық. Енді қазіргі жастарға айтқым келетіні, жанымызда отырған, ұшақ қасында отырған өзіміздің асыланаларымызды, асқартау әкелерімізді бағалап, құрметтеп, аялап,
İskep kuşaktap jürgenge ne jetsin? Dürüst aytasın. Әсіресе атанаға бір тыңдамай кететін сәтті айтайын ба? Қымбатты көрермен, қадірлі жастар, тыңдаңыздар, даусын шығарып тыңдаңыздар. Атанаға бағынбай өзінше бір тұлға болатын кезең ол өтпелі кезең. 7-ші сыныпты бітіріп, жігіттер мұртына мұрт кебіндеп шығып келе жатқан кез, сосын 9-шы класты бітіріп, шашқа кел жатқан кезде өзің бір алаулап тұрған сәт қой. Сол кездерде өзіңді бір тұлға санап, сосын 11-ші класты бітіргеннен кейін өзіңді бір керемет бір әлемнің бір неден келгендей болып сезініп жүретін кез ғой, бір аспаннан салбырап түскендей болып жүретін кез. Сол сәтте ата-ананы тыңдамай кететін уақыт екенін айтқым келеді. Менің анам мектепте еден жуатын. Сол кезде кішкентай намыстанатын, 9-шы, 10-шы класстарда. Сөйтсем қазір ұялам сол қылғым үшін бар ғой. Мама, міне деп бір жерге көмектесіме бармай-ақ қояйыншы деп, сол қанша жүрегін жараладым деп ойлаймын. Кейін анамызға үлкен кәсіп ашып бергенде оны алып істегісі келмеді, өзіне ұнайтын сол сала. Клиник саласында әлі де қызмет етеді. Мен мақтанышпен айтамын, бос уақытымда анама барамын, қоқысын бірге төксем, сізге сыпырамын, бәрін бойы қысқа. Сіз деген тазалықтың бастығымыз деңіз, иә? Иә, тазалықтың бастығымыз. Қандай тамаша. Иә, әкеме тартқан ұзын бойлы жігіттің ғой, анам бойы кішкентай, бірақ түрі әдемі деп әңгіме айтып отырсаң, сөйтіп ана бой жетпей жатқан жерлерді түртіп беремін бар ғой барған кезде. Сосын мамам айтады, сен істемей-ақ қой дегенде, бір суретке түскісі келеді, мен айтамын, ештеңе етпейді мама, қызықсын. Ештеңе етпейді деймін де, қасына барып көмектесемін. Әкем күзетте жұмыс істейді, үлкен базарда жұмыс істейді. Кейде тамақ алған кезде арбаны бірге итерісіп, әлі күнге дейін бірге жүремін. Ешқандай мен табуға болады Алматы қаласынан, Жұлдыз базарында, мен барахолкада көп жүремін. Сөйтіп жүріп қасына көмектесемін. Сол кезде мамаға айтамын, ей мама, сіз ренжімеші баяғыда деп айтамын да, қазір қылықтарым үшін. Сөйтіп ол кісі сол тиыннан тиынға құрап, әке шешем екі оқытты. Мысалы Алматыда оқыдық, сондай жақсы дүниелер жасадық. Айтайын дегенім, бәріміз де сол кезеңнен өттік, қадірлі іні қарындастарым. Сондықтан ата-анаңыздың қызметі үшін, оның жұмыс үшін, оның басқа да бір қылығы үшін ұялып намыстанудың қажеті жоқ. Сізге берілген тағдыр ол өте ерекше тағдыр. Себебі адамның тағдыры ол жаратқанның сыйы. Сол тағдырға тәуекел, тәубе деп тәуекел етіп сіз бірге жүрсеңіз, күндердің күнінде анаңыздың, әкеңіздің маңдай терімен тапқан табысы сізді міндетті түрде жетістікке жеткізеді. Ол дәлелденген. Сенбесеңіз хабарласыңыз, мен сізге жолын көрсетіп беремін. Тегін мотиватор, шынайы жанашыр достардың белгілеп лайк басып қойдық қойсаңызшы. Ал құрметті достар, көрермен бейне материал болсын, одан кейін біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Қызықтың барлығы ауылда. Ас адамның арқауы. Десек те күнделікті өмірде асығып жүріп жедел дайындалатын тағамдарды тұтынатынымыз рас. Ал сіз фастфуд өнімдерін жиі қолданасыз ба? Әрине, бұл сізге өте қолайлы болғанымен зияны да жоқ емес. Қазіргі уақытта шаурма, сэндвич, пицца, қуырылған картоп және түрлі газдалған сусындар көп. Бірақ олардың сапасы мен құрамында не бар екенін білесіз бе? Фастфуд денсаулыққа зиян, бірақ өте дәмді тағам. Оған мүлдем тыйым салу қиынға соғады. Сондықтан оның дәмін сирек татуға тырысыңыз. Ең басты кемшіліктерінің бірі калорияның көп болуы. Ол семіздікке әкелетін басты себеп. Құрамындағы трансмайларын өлтіруші майлар деп атайды. Семіздікке апаратын қауіпті тағамдардың көш басында газды сусындар тұр. Шөл басу үшін емес, керісінше шөлдетіп, қайта-қайта ішуге мәжбүрлейтін құтыдағы бұл сусындардың құрамында қант шектен тыс көп. Үлкен кіші құмарланып ішетін бір стакан коланың өзінде 5 шай қасық қант бар. Ал 1 литр колада 25 шай қасық немесе 125 грамм қант болады екен. Фастфудты үнемі жеу семіздік пен созылмалы аурулардың пайда болу қаупін арттырады. Тез тамақтану салмақтың өсуіне, холестериннің және жүрек тамыры аурулары мен қант диабеті қаупінің жоғарылауына әсер етеді. Фастфуд өңделген тағамдар мен қанттың көп мөлшерін қамтитын өнімдер безеуді көбейтеді. Негізгі себеп қандағы инсулиннің жоғарылауы. Ол осындай тағамдарды жеген кезде пайда болады. Мәселен, 2013 жылы балалар мен жасөспірімдерге жасалған зерттеуде аптасына 3 реттен артық фастфуд өнімдерді жегендердің ауыр экземаға шалдығу қаупі жоғары екені анықталған. Бұл тағамдарға натрий көп мөлшерде қосылады. Натрий қан қысымын арттырып, жүрек тамыр жүйесінің жұмысына жүктеме жасайды. Бұл өнімдерде пайдалы компоненттер өте аз. Оны жейтін адамда витамин жетіспеушілігі болады. Фастфуд ыңғайлы, жылдам және арзан болғанына қарамастан бір кемшілігі бар. Ол денсаулыққа зиянды екенін естен шығармаңыз. Қымбатты көрермен, эфирде таңғы хабар. Біз жалғастырамыз. Қонақтарымызға келіп қалған екен, ендеше қарсы алыңыздар. Бүгін бізде қонақта Т-бренд тобы. Қарсы алайық.
тамаша төрлетиңиздер. Кош келдиңиздер. Кош көрдүк. Кандай күчтү, керемет. Кандай коңгур тобунун жастык чагы сыяктуу болуп элестеп атып бар. Рахмет. Топтун атауы эрекше экен. Эт, бренд. Эми G-Drat деген сыякты эстелет экен, э? Куан деген сыякты. Энди казакый асемен менен тебирентейк деген ниетте, тебирент әрі бренд болайық деген ниетте. Әрі тараздық, біз тараздың брендіміз деп тұрсыз ғой. Иә, тараз. Кім болған топтың атын? Енді ақылдасып қойдыған үшін. Негіз ақылдасып отырып, енді әйел адамдардың ойы, өрісі жирік болады ғой. Ойбой, ойбой, ойбой. Өзімді мақтап қояйын. Сөйтіп ойланып, қайда жүрсек те осылай халқымызды, елімізді тебірентіп жүрек деген ниетпен өзім ойладым, тебірент деп. Сосын жолдасыма ұсынған едім, ол Т-ның қасына бренд деп қазіргі заманауи стилде жасады. Солай шығып кетті. Ол басында көнген жоқ, шай бермей қойдым, ол амал жоқ, көрді дейсіз ғой. Өте тамаша. Ал жалпы осы музыкалық салада арнайы білім мектепті бітіріп, білім алған шығарсыздар, иә? Жаңа дауыстарыңызды естіп қалдық. Иә, мен есімім Бекболат Болат. Осы музыкальный школаны бітірген, колледж одан кейін консерваторияны бітірген, әнкі мамандығым. Керемет. Ал өздеріңіз Балжан ханым? Балжан ханым қазір сәтте бірінші курс студенті. Тамаша. Керемет. Қандай күшті. Топ-топ құрқының идеясы деді. Сол Балжан ханым ғой, шайдың ішінен шыққан ғой. Шайдың өзі ішінен пандемия кезінде басталған сияқты. Енді екеуміз еліз айттымыз ғой. Иә, иә. Бірге онан кейін ақылдасып. Сізді жібергісі келмеді де, мен де шығуым керек деді, топ-топ болып берді ғой. Мен өзім, иә, есімім Руслан. Енді басқа қыздармен Құрманғазы атындағы консерваторияны оқығам. Басқа қызбен дуэт болса үйде айқай болады. Тура келді өзіме әнші болуға. Керемет, керемет. Сіздің бала күнінде арманыңыз осы эфирге сахнаға шығу, жалпы ел алдында өнер көрсету, бұл бала күнгі арманыңыз екенін сөзіңізден байқап отырмын. Иә, әрине. Қысқа нұсқа айтып берсеңізші, жалпы өнерге келгенде қандай қиындықтар болады? Өйткені осыны қиындықпен кез келген біздің замандастарымыз кездесіп қалады. Енді өнер деген әйел адамға ең біріншіден оңай емес. Өйткені әйел адам жүкті болады дегендей, үйде декреттеп отырады дегендей. Енді сол жағынан қиын. Және екінші қиындығы машинада бояну деген. Тойға бара жатқан. Оны өзіміз білеміз деп. Білем, қиын жоқ. Жалпы, иә, енді өз өзіңе сенімді болсаң болды ғой, ең бастысы. Жалпы мен ойымша мына пандемия көп дүниені өзгертті, оның пайдалы жақтары да болды, оны жоққа шығара алмаймыз. Біздің мына ұлттық өнерімізді, қазақтың қара домбырасы мен енді осындай баян аспабында өнер көрсететіндердің бір деңгейін, абыройын асқақтатты десем жарасатын шығар. Сіздер үшін қалай болды? Бастаңызшы, Рахмет. Бізде енді өте орынды айттыңыз. Біз енді көбінесе шынында үйде жасады ғой тойдың бәрін, құдалықтың бәрін. Сол кезде бізге көбінесе ұсыныстар көп түсті. Сондай кездерде біз жақсы өзімізді халыққа көрсеттік деп айтсақ болады. Сіздер енді тек қана жанды дауыста. Иә, енді бізде тебірент тобы құрылғанына да көп болған жоқ. Бір жылдың шамасы болды. Осы 1 мамыр күні алғашқы концертімізді бердік. Кішігірім болса да ел алдында есеп берейік деп. Тараз қаласында. Жоқ, осы Алматы қаласында. Алматыда тұрамыз біз. Қандай тамаша. Қалай өтті? Қалай өтті кештеріңіз? Енді әдемі өтті. Енді алғаш концерт болғаннан кемшіліктер болған шығар, енді оны келген көрермендер біледі енді ол жағын. Ұстаздарыңыз туралы білгім келеді, өйткені кез келген ұстаз бақыты шәкірт құрметі деп есептеймін. Реті келген кезде айта кетсеңіздер. Мен енді композитор пианист мамандығына оқыдым Құрманғазы консерваториясында. Ұстазым Бейбіт Тәлденбай деген кісі. Атақты композитор. Атақты композитор. Мен домбырада Талғат Орынтаев деген Қазақстанда ондықта күйшіде, күйші. Сол кісіден сабақ аламын, әлі күнге шейін сабақ аламын. Жақсы, мықты домбырашы. Ал өзіңіз бірінші курс студенті. Мен үйреніп отырмын. Енді бұл әзірге менің шәкіртім. Иә, тамаша. Мен ұстазым осы кісі. Ойбай, ойбай, керемет екен. Иә. Ендіше бір жанды дауыста. Бір табиғи дауысты бірінші ауылдың алты ауызын қайырайық, содан соң тағы бір ән сұрайық. Ал енді қымбатты көрермен, бүгін бізде эксклюзив, міне қазақ өнеріне тәй-тәй қадам басқан Т-бренд тобының орындауындағы тамаша ән таңғы хабар көрерменіне арналады. Қабыл алыңыздар. Алда келе жатқан жеңіс күніне орай біз жігіттерге музыкалық сәлемдемеміз болсын. Алға, алға. Жігерісің көк байрағы, қарсаң әнге, қазақ.
Тамаша. Келесі сөз кезегін алыстан келген құдамызға берейік дейтіндей бір керемет көңіл күйде отырмыз. Рас, бұлар әр сәтін бағалай білетін жандар сияқты болды. Туф, шіркінай, не деген дауыс иесі деп сізге таңғалып отырмын, Балжан ханым. Қошемет соғып қояйықшы екеуміз. Келгендеріңізге көптен көп рахмет. Енді осы жерден біз үзгіміз келіп отыр. Тағы да бір ән сұрайық десек, бізде уақыт шектеулі. Сізге жұмыстарыңыз алға баса берсін, еңбектеріңіз жанай берсін. Осылай әйтеуір. Иә, сіздерге де шақырғандарыңызға рахмет. Таңғы хабар бағдарламасы өрлей берсін, өркендей берсін. Тыңдармандарыңыз көп болсын. Шығармашылық табыс тілейміз. Те бренд те ол тек қана Тараздың емес, немесе Қазақтың емес. Әлемдік деңгейдегі ұлттық өнерімізді насихаттайтын бренд айналуына тілектеспін. Алға, алға! Те брендтің жігіттері және арпа ішінде бір-бірдей болған. Ұлтап деп қойсаңызшы. Болсын, болсын. Болсын, болсын. Ал ендеше құрметті көрермен, әрі қарай бізде бейнематериал. Тәңірдің әр туындысында біз біле бермейтін таңғажайып қызықтар мол. Ал саяхаттар туралы ақпараттардың орны бір бөлек. Себебі, кім болса да сәби шағында ертек оқып, сол ертегіні есту барысында әлемнің түрлі ғажайыптарына барып, саяхаттауға құмар. Және ел танып, жер көрсем деген ой туады. Жаз мезгілі жақындап, демалыстар жақындаған сайын қайда барамын деп ойланып жүргеніңіз анық. Ендіше, біз сіздерге қай елде саяхаттаған тиімді, әрі қауіпсіз екенін айтамыз. Қазақстанда танымдық мақсатта саяхаттау түрі дамып келеді. Елімізде Түркия, Мысыр, Араб әмірлігінің жағалауларын сағалап, суға түсіп, күнге күйуді мақсат ететін пассивті демалыс түрін таңдайтындардың қатары азайыпты. Әлемдегі қауіпсіз елдердің рейтингі бойынша Исландия әлемдегі ең қауіпсіз ел саналады. Сондай-ақ алғашқы үштікке Швейцария мен Финляндия енген. Одан кейінгі орындарға Португалия, Австрия жайғасқан. Рейтингке барлығы 128 мемлекет енген. Қазақстан қауіпсіз елдер тізімінде 44-ші орынға табан тіреген. Көрші елдер арасында Қытай 81, Қырғызстан 89, Ресей 108-ші орында тұр. Ал Өзбекстан мен Түркменстан тізімге қосылмаған. Маманның айтуынша, турлардың бағасы жыл мезгілдеріне тікелей байланысты. Алматы қаласынан шетелде демалу үшін қанша қаражат керек екенін білесіз бе? Біріккен Араб әмірлігіне баға 254.435 теңгеден басталады. Грекия 562.789 теңге. Таиланд 441.807 теңгеден басталады. Соңғы жылдары Қазақстандағы туризм саласын дамытудың маңызы жылдан жылға артып келеді. Бұған елімізде тарихи, мәдени ошақтардың және табиғаты көрікті жерлердің мол болуы да қолайлы жағдай туғызып отыр. Қазақстан табиғаты көркем, жанға жайлы, әсем жерлерге өте бай өлке. Жер жәннаты Жетісу, асқар шыңды Алтай, емдік қасиеті мол Алакөл. Көрген көзді таң қалдырар Балқаш. Суы балдай, шөбі шүйгін, Баянауыл. Ауасы шәрбат Қарқаралы. Бұл дегеніміз жанұяңызбен елімізде де жақсы демалыс өткізуге болатынын тағы бір мәрте дәлелдеп отыр. Уақыттан асқан билік жоқ, уақыттан озған жүйрік жоқ. Адамға Алла бұйыртқан, уақыттан қымбат сыйлық жоқ. Құрметті ағайын, біз ары қарай бағдарламамызды жалғастырамыз. Әдемі нотада. Иә, өзің айтпақшы, уақытты пайдалана білейік деп жақсы айттың. Ендеше уақытымызды босқа текке өткізбей, дәл қазір біздің арнамызда, біздің бағдарламамызда қалыптасқан жақсы үрдісті ары қарай жалғастырайық. 23 сәуір мен 13 мамыр аралығында Хабар арнасы таң хабар ұжымы мен The National Geographic Казахстан журналы бірлесе отырып, керемет байқау ұйымдастырып жатқанын білесіздер. Міне сол байқаудың шарты бойынша Қазақстан деңгейінде жалпы экологиялық мәселеге ғылыми зерттеу, іргелі зерттеу жұмыстарына байланысты нақты сұрақ қойып, кім бірінші хабарласып, телефон арқылы жауап берген жағдайда, дұрыс жауап берген жағдайда арнайы сыйлықтарды табыстаймыз. Ендеше қымбатты көрермен, The National Geographic Казахстан журнал туралы қысқа нұсқа айтып өтейін. Бұл айына бір рет жарық көреді. 2016 жылдан бастап Қазақстанда шыға бастады. Жалпы әлемнің 130 елінде
жалпы көріп оқырманға ұсынылады. Ал қазақ тілінде 38-ші тіл болып тіркеліп, бүгінде жақсы оқырмандардың ықыласына бөленіп жүрген журнал екен айтқым келеді. Бұл журнал қандай мәселені қамтиды? Әсіресе мына экология мәселесі, қоршаған орта, әртүрлі ғылыми зерттеулерге байланысты мәліметтер, тұлғалар жайында қызықты ақпараттар бар. Ендеше қымбатты көрермен, осы мүмкіндікті пайдалана отырып, біз сұрақ қою байқауын бастаймыз. Серега. Және Нұрымның сүйемелдеуімен бүгінгі сұрақ мынадай. Ал, экран алдына жақындық жайғасыңыздар. Байқаудың сұрағын оқып қойсаң, байқамайсың. Жауабын айтып, сұрағын тауып алыңыздар демесең болды. Құрметті көрермендер, байқаудың сұрағы мынадай. Еліміздегі бір қатар облыстардың аумағынан үлкен аудан бар. Қайда орналасқан және қалай аталады? Тағы да қайталап өтейін. Еліміздегі бір қатар облыстардың аумағынан үлкен аудан бар. Ол қалай, қайда орналасқан және қалай аталады? Яғни Қазақстанда 14-15 облыс болса, соның облыстардың біразымен жер көлемі жағынан бірдей келетін бір аудан болып тұр ғой. Мен әтейін. Соның қай аудан екенін және қалай аталатын айтса, болды, керемет сыйлықты ұтып алу мүмкіндіктері бар. Яқын батты мүмкіндігіңіз бар. Мүмкіндік емес, мүмкіндігіңіз бар. Қымбатты көрермен, Нұрсұлтан уақытымен бүгін сағат 10:00-ге дейін хабарласып үлгеріңіздер. 10:00-ге дейін ғана жауап қабылданады. Оның жауабы деп ары қарай жалғастырайық. Оның жауабы қолда барда алтынның қадірі жоқ деп тақырыбымызды жалғастырып кетейік. Енді осы сәтті пайдаланып Instagram желісіне шолу жасап шығайық. Қайырлы таң, Ақбота Нұр, Мейрамбек, қалдарыңыз қалай? Тамаша. Жақсы, рахмет, рахмет. Сонымен қатар тағы келіп есімді оқырманымыз. Қайырлы таң, қазақ елі, 85 қараттың жігіттері, жарайсыңдар, не деген мықтысыңдар дейді. Өткен жаққа саяхат жасағым келеді, бірақ жылап қаламын дейді. Гүлдана есімді оқырманымыз. Қайырлы таң, қазақ елі, Ақбота, Алмаз, Мейрамбек, қалдарыңыз қалай? Керемет. Өте тамаша. Жақсы, рахмет. Бүгін бізде барлығы тек қана жағдайымызды сұрайтын сияқты ғой. Бек есімді біздің оқырманымыз. Қалған жүргізушілер қайда, тек қана сіздерді ғана көретін болып кеттік қой деп жазыпты. Алмас бұл шатпайды қын түбінде деп басқа бірдеңе айтып кетсең, иә? Оралады. Мен ораламын деп Қайрат Нұртас әндеткендей, олар келесі аптада оралады. Бейбіт есімді біздің оқырманымыз. Ақбота ханым, өте әдемісіз. Мейрамбек мырза, біз сізді сыйлаймыз. Балалық шаққа саяхат жасағым келеді. Мектептегі кезімді сағынамын деп жазыпты. Әпкәрі келді. Әншейінде сол мұғалімнің айтқан тыңдамай, классқа кірмей, қашып, ұйықтап қалып жүрген балалардың сағынышын мен түсінбеймін деп. Ой, соның бірі мен ғой, айттым ғой. Неге, неге ондай, Боташ, енді еркелік. Мен үшін бір бұзақылық, бір еркелік деген сол кезде бір күшті сияқты болатын еді. Мектепке барған кезде, әйтеуір 6-7 сабақтан қашу үшін кешкі сағат 6-7 бітеді ғой деген. 5-ден бастап план құрам, бір сағат бұрын қыздарға айтамын. Қазір геометрияле жаңағы алгебра біткеннен кейін или химия біткеннен кейін шығамыз да білдірмей. Мектептің артына барамыз, жиналамыз, бір пісі шағып отырған қыздар ұқсап, бір 5 минуттық үзілге шыққан адам ұқсап отырамыз, бірақ сумкаларымыздың барлығын алдын ала бір сағат алдыңғы сабақта апарып тастаймыз. Сосын үндемей мектептен шығамыз да ары қарай қашамыз. Мектептің арты жағында ешқандай жаңағы айнала, терезелер ештеңе жоқ. Сосын біздің директордың кабинеті басқа жаққа қарайтын, бізге қашуға ыңғайлы болатын. Білмеймін неге қашқанымды, маған қызық болатын. Қай сыныпта? Ой, бұл 6-7 сынып. Қай мектепте оқыдың? Нөмір 14-ші Әл-Фараби атындағы мектепте оқығамын. Қымбатты нөмір 14-ші Кентау қаласындағы нөмір 14-ші Әл-Фараби атындағы мектеп, орта мектептің ұстаздары. Ақбота қазір өзгерген, ода қазір бәрі жақсы, өткен іске өкінеді. Сондықтан сіздерден кешірім сұрайды. Бәлкім? Сұрамайсыз ба? Қай пәннен қаштың деп? Қай пәннен қаштың? Информатика мен физкультура. Информатика және физкультура және еңбек пәні өте қиын пәндер екен.
өте қиын. Оның әлеуеті ғана жетпеген түсініңіздер, иә? Айтпесе ол білімді оқушыңыз ғой. Бәрінде болды ғой. Кейде бір осы жасында да мектепке барғым келеді бір. Тағашқың келе ме? Қашым келмейді. Осы жолы сабақты жақсылап оқығым келеді. Апайларым шашын ағартып бітіп сол кезде бар ғой. Қызық, бір қарасаң ұқсамайды, иә? Ұқсамайды, ондай қызға ұқсамайды. Бірақ ол сондай қыз. Өткенде де мен ұстазым берген кезде. Ұлту апайымыз айтты ғой, шашының бәрін ағартып бітті бұл қыз деп. Айтпақшы, осы аптаның аяғында жақсы бір шаш бояйтын бояуды сыйлыққа жібереміз. Иә? Иә, жалпы мен ойымша өнердегі бір табысқа жетудің өзі осындай бір шеңберге сыймайтын мінез құлық керек сияқты. Мінез, характер. Мінез деген бетпақтық емес, мінез керек сияқты. Бәлкім қазіргі таңда жұртшылықтың көңілінен шығып сүйіктісі болуында осы бір мінезің болса керек. Әйтпесе тәртіпті, шамадан тыс тәртіпті оқушылардың жетістікке жетуін ғалымдар жоққа шығарады. Білесің бе, Цукербергті қара, Илон Маскті қара, Мейрамбек Таубалдыны қара. Мен жоқ екен ол жерде, Америкадан алып жүрмін. Содан Илон Маск, олардың бәрі шеңберге сыймайды екен. Тіпті мен Стив Джобстың өмірін қараған кезде де ол шеңберге сыймайды. Мінезі бар, жаңағыдай өзінің ойына келген, яғни асау жүрек, көңіл екпінімен жүре беретін адамдар түбінде жетістікке жетеді дейді. Сондықтан шығар, тышқан баласына қарап, иә, сен түбінде бір жерден тесіп шығасың деп тұр ғой. Сол сияқты. Кез келген дүние шектемейік, бәлкім бұл шығармашылық жұмыстың бір көрсеткіші деп ойлаймын. Жақсы. Қымбатты көрермен, біз ары қарай бағдарламамызды жалғастырайық. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, бүгінгі сұрақтың жауабын айтамын деп. Дей ме? Хабарласыпты, иә. Сөйтсе, апай Әл-Фарабиден соқты ма мұғалім? Алло. Сәлеметсіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Қалыңыз қалай, көңіл күйіңіз қалай, бәрі жақсы ма? Жақсы, шүкір. Айтыңызшы, аты жөніңіз қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен аты жөнім осы. Кім дейді, затты бектің бе? Ау? Жауап берейін деген едім. Сіз аты жөніңіз мекен жайыңызды білгіміз келіп тұр. Бағлан мырза. Алматы облысы, Ләудағы. Сұраққа жауап берейін деген еді. Сұраққа жауап бересіз бе? Асықпаңыз, қазір қоямыз. Сонымен сұрақты қайтадан бота қойсын, сіз дайындалып отырыңыз. Қане? Еліміздегі бірқатар облыстардың аумағынан үлкен аудан бар. Қайда орналасқан және қалай аталады? Сонымен? Ол Қарағанды облысында Отау ауданы. Отау ауданы деп ойлап тұрмын. Көлемі? Деп бәрін сұрап қойсын. Жалпы көлемі жағынан сенімдісіз бе жауабыңызға? Сенімдісіз бе? Я, өзім білемін соң. Ол жерде болғансыз ба жалпы? Ұлытауда болдыңыз ба? Жалпы оқыған осы бағыма. Кейде оқыған дүниенің бәрі шындыққа айнала бермейді. Жоқ, мен өзіме сенімдімін осы сұрақтың жауабына. Иә, бірақ кейде шындыққа сәйкес келе бермейді, бірақ кейде шындыққа сәйкес келетін сәттер де болады. Қымбатты көрермен, сіз екінші көрермен бізге хабарласып тұр екен, оның жауабын біз тыңдай алмаймыз. Өйткені? Жеңісіңіз құтты болсын. Тамаша, шын жүректен құттықтаймыз. Бағлан мырза, телефон тұтқасын қоймаңыз. Ары қарай біздің әріптестеріміз сізбен хабарласады. Иә, сыйлығыңыз құтты болсын. Бүгін жақсылап тұрып жуып беріңіз. Жарық құрметті көрермен, өздеріңіз көріп отырғанда бүгін эфир тізгіні өзімізде. Өздеріңіздің ерке қыздарыңызбен Ақбота Нұр және менің әріптесім Мейрамбек. Иә, қазақтың мақтанышы алтын дауыс Ескендір Хасанғалиев атамыздың бір сөзі бар. Сағыныштан туған әннің ғұмыры ұзақ болады дейді. Жалпы сағыныштан, құштарлықтан дүниеге келген кез келген шығарма ол көркем сурет болсын, өлең болсын, проза, поэма. Білмеймін, барлық шығармашыл тұлғаның өнімі ол ұзақ жасайтын себебі ол шынайы сағынышпен өлшенеді дейді. Осы сөздің жаны бар секілді. Енді өнер адам ретінде, Боташ, өзіңнен сұрайын, кейбір әндердің танымал болып кетуі осындай бір сағынышқа, бұл шынайы бір беріліп айтқанына немесе өз өміріңмен ұқсастық тапқанда ғана бір үндесім тауып елдің жүрегінен шығатын сияқты. Әсіресе өзіңнің
махаббат кино дейтін әнің қазіргі уақытта үлкен сұранысқа ие және YouTube'ta да қаралымы көп. Жалпы осыған байланысты пікірің қандай? Мен пікірімді қазір хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін. Жоқ, ол күте тұрсын, сен айтшы бірінші. Десең, әрине, әрине. Қымбатты көрерменмен сөйлесіп алайық, содан соң айтамыз, иә, бізге уақыт табылады дейсің ғой. Қайырлы таң. Бағма апай. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, апау, қалайсыз? Сәлеметсіз ба, Мейрамбек, сәлеметсіздер. Қайырлы таң, қалдарыңыз қалай? Жақсымыз. Аха, сіздерді іздей көреміз. Ақылдан сені қатты-қатты жақсы көреміз. Міне, міне, рахмет. Мына бүгінгі тақырыпқа байланысты кішкене өз ойымды қоса кеттім деп тұр. Қолда барда алтынның қадірі жоқ деп дұрыс айтады, өте дұрыс айтады. Әр нәрсені өз уақытында қадірлеп құрметтеп өз уақытымен білген дұрыс деп ойлаймын. Біздер өтіп кеткеннен кейін барып қадірін біліп жатамыз. Жақсы адамның да жақсы заттың да не нәрсе болса да өзінің уақытында білген дұрыс деп ойлаймын. Жаңа бір келіншек айтып кетті ғой әкесі туралы. Енді мен де өзімнің әкем туралы айтып кетейін деген, қазір арғы күні қайтқан күн еді өмірден. Соған ол кісінің бар кезде мүмкін жақсылығын білмедік па, енді бағаламадық па, білмеймін. Енді қандай жағдайда, ол кісі ерте кетіп қалып 60 жасында қайтты өмірден. Жылда құран оқытып тұрамыз, құран бағыштаймыз. Енді ол кісілерге тиетін тек қана құран ғой енді. Және де ол кісінің осындай дәрежеде менің отырғаныма сол кісінің үлкен мені ған деген көмегі бар деп білемін. Сол кісінің арқасында осындай керемет азаматша болып, осындай керемет ана болып отырғаным сол кісінің керемет тәрбиесінің арқасында деп білемін. Әкемнің және анамның, анамыз бар, аллаға шүкір. Енді әкеміздің көрмеген қызығын анам көрсін деп тілеймін алладан. Және де сіздерге үлкен рахмет осындай мүмкіндік беріп жатқандарыңызға, осындай бүкіл Қазақстанға жаңағыдай барлық ішімдегіні айтуға дегендей ғой. Және де сәлем жолдайын деп едім. Әрине, мархабат. Әрине, әрине болады. Жамбыл облысы Тараз қаласы Саргемер ауылында менің атам, енем, қайнағаларым, алтындарым, қайын сіңілдерім тұрады. Және атам мен енеме жалынды сәлем жолдайын. Ол кісілер ауырмасын, аман болсын, ол кісілерді қатты-қатты жақсы көремін. Және де Қызылорда облысы Қазалы ауданы Қорқыт бірінші үйдің тұрғыны, сол үйде астам тұрады. Анам, бауырым, келінім және кішкене ғана бауырларым тұрады сол кісілерге. Және Гүлназ деген атын арнайлап айтайыншы, маған ренжіп қалған бір бауырым бар, сіңілім. Сол Гүлназ бауырыма сәлем айтам. Барлығы аман болсын, сіздерге көп-көп рахмет, ауырмаңыздар. Ақбота, бір арманым бар, сізбен өмірде жолығып бір фотоға түскім келеді. Ой, арманыңызды орындай, маған хабарлассаңыз болды ғой. Бағым ханым, әкеңіздің аты кім, анаңыздың аты кім? Әкемнің аты Жарылхап, анамның аты Айбарша. Қандай керемет. Рахмет сізге, Бағым ханым. Бұл арманыңыз орындалатын арман. Бота, сондай қарапайым кез келген уақытта енді түсірілім жұмыстарына байланысты уақыт тауып, ол әрқашан жақсы адамдармен жүздесуге тырысатынын айтқым келіп отыр. Енді өзің айтсаң мақтанып кеткендей болмасын деп көмектесіп отырған жайым. Бірақ қуанып отырғаным, қараш, Жарылғап Жарықтық көкеміз бен Айбарша анамыздың тәрбиесін көрген Бағым келіннің махаббатын айтсайшы, алдымен ата енесін айтып, қайын жұртын түгендеп алып барып, өзінің төркініне деп тұрсау айтайын. Төркініне сәлем жолдауының өзі көп нәрсені аңғартады. Міне, әке тәрбиесі деген осы. Демек, әкенің осындай тәрбиесін көрген анамыздың өмір жасы ұзақ болсын, бар жақсылық тілеймін. Сонымен қатар ренжіп қалған Гүлназ ханым. Оу, Гүлназ ханым, сіз жақсы адам едіңіз ғой. Жақсы адамның ашуы шай орамал кепкенше дейді. Бүгіннен қалмай хабарласыңыз, иә? Өйткені туыс онсыз да аз, қазір онсыз да көптеген мәселе туындап жатқанда ағайынның қасыңызда болғаны мың есе артық деп есептеймін. Бүгіннен бастап татуласып, ертең бізге хат жазып, бізде бәрі жақсы дейтін жауап күтеміз. Жақсы ма? Қымбатты көрермен, эфирде таңғы хабар, хабарнасында тікелей эфирдеміз. Біз әрі қарай бүгінгі бағдарламамызды өнерлі, талантты, өнегелі отбасын құрып, бақытты ғұмыр кешіп жатқан жастардың әңгімесімен жалғастыруды жөн көрдік. Ендеше қонақтарымызды қарсы алайық, иә? Студия төрінде Құрманғазы атындағы ұлттық халық аспаптар оркестрінің әртісі Азамат Шынаров және Чайковский атындағы Алматы музыкалық колледжінің ұстазы
Қазақстан Республикасы құрметті азаматы медалінің иегері Меруерт Мұқанова бүгін бізде қонақта қарсы алайық. Қош келдіңіз. Енді азамат жай ғана оркестрдің әртісі емес, бұл енді күйші композитор. Іргелі мега жобаның жеңімпазы, былайша айтқанда қазақ өнеріндегі Triple G, Геннадий Головкин ғой. Шабытқа бара ма, гран-при? Басқа жобалар, мега домбыра ұлттық өнерге қатысты жобаларға қатысты ма, гран-при? Бірақ мен таң қалдырып отырғаны енді азаматты енді шыны керек Нұрғиса Тілендиев атындағы оркестрден бері, филармониядан бері білеміз. Өнерде де өзі өнер көрсетіп жүргенмен де алғаш рет бүгін жұбайын алып келгені мен үшін эксклюзив болып отыр. Назеке, қош келдіңіз. Рахмет. Қайырлы таң. Көргенімізге қуаныштымыз. Берекелі болсын. Ал жалпы енді дирижерлік салада қазіргі таңда білім жетілдіріп жатырсыз, иә? Болашақта дирижер боласыз ба? Иә, дәл өзі. Иә, қазіргі таңда енді біздің өзіміздің консерваторияда екінші мамандық ретінде сол осы дирижерлікті меңгеріп жатырмыз. Мен таң қалатын жігіттерге жарасады, иә, бірақ енді Меруерт ханымның осы дирижерлік саланы оқып жатқаны таңғаларлық, таңғалып отырмын. Қиын емес пе? Мен біріншіден енді оқып жатқан жоқпын. Мен 3 жыл бұрын уже бітірдім. А, бітіріп қойдыңыз ба? Иә, бітірдім. Бұл сала бойынша жұмыс жасап жатырмын. Өнертану ғылымдарының магистратандым. Дирижерлік мамандығы бойынша. Ешқандай қиын емес деп айту енді өтірік болып кетеді. Әрине қиын, әрине оңай емес. Бірақ бұл мамандықта өте батыл болу керек. Неге де? Шеге деп отырсыз. Жалпы енді білмеймін, тұтас ұжымды басқару әсіресе қыз баласына бәрібір қиын сияқты, иә? Әрине. Әрине енді сенің алдында 30-40 немесе тіптен 60 адам отырғанда соның барлығын өзіне назар аударту, басқару және музыканы түсіндіру, үйрету оңай емес, өйткені сен алдында кішкентай жастар емес, балдар да емес, әртүрлі жастағы адамдар отырады. Ол 20 жастан бастап 50-60-қа дейін, жасқа дейін отырады. Сондықтан әр қайсысымен, әр әртіспен қалай тіл табысу, қалай түсіндіру, жалпы сөйлесу дирижер білу керек. Бір қарағанда Дінзухра Тілендиеве ұқсайды, иә? Иә, орналасатын жаңа ғой, ештеңесі жоқ болсын деймін. Ал енді ең керемет қуанышты жаңалық, біздің енді Азекең білесің, тасқалаған жігіті, шыңғырлаудың жігіті ғой. Ал шыңғырлаудан осал жігіттер шықпаған. Батыс Қазақстан облысында 24 мамыр күні керемет концерт өткелі жатыр. Соны сүйінші деп. 24 мамыр күні. Иә, сол туралы білгіміз келеді. Азеке, қандай кеш, жалпы формат қалай? Сол туралы айтып өтсең. Жалпы Оралда Хадиша Бөкеев атындағы театр бар, үлкен облыстық. Сол жерде үлкен Құдай қаласа мына концертімізді әзірлеп жатырмыз. Жалпы ұйымдастыру қиын екен. Соның барлығы мынау енді бұл жалпы елге сәлем. Осы Алматы шаһарына келіп оқу, білім қуып келгенімізге биыл 10 жыл болған екен. Соған байланысты елге, ұстаздарымызға бір сәлем беріп, жалпы елге сәлем беріп, сондай үлкен концертті жоспарлап отырмыз. Бұл жалпы дәстүрлі форматтағы концерт деп айтуға болады. Бұл жерде енді біз өзіміздің жиған білім қуып келдік қой, мысалы арман қуып келдік. Сол жиған тергенімізді ұстаздарымызға былай айтқанда көрсетіп, солар бір қуансын, туыстарымыз, достарымыз бір қуанып қалсын деген ниетпен осы концертті ұйымдастырып отырмыз. Сол концертте бірге жұптасып өнер көрсетесіздер. Әрине, иә, бірге. Енді осы уақытқа дейін Алматы қаласында өзіміздің консерватория қабырғасында өзім жасап жүрген Чайковский колледжде де талай концерттер беріп жатырмын, бірақ мына туған жерге барып енді ол алғашқы рет болайын деп. Орал қаласын айтасыз. Орал. Енді сіз қаланың қызысыз ғой. Орал. Ай, пай, пай, пай.
сондай ерекшеліктері болады. Ал енді қымбат, қонаққа де сұрайық. Алдымен өкінетін сәттер бар ма екен, біреуіміз біле салсақ? Жарайды, жақсы. Бүгінгі тақырыбымыз қолда барда алтын қадірі жоқ деп аталады. Жалпы сіздің бір өміріңіздегі бір шіркінай сол уақытты қайтарса, осыны жасар едім дейтін дүние, арман, мақсат, қиял болса, мархабат. Қазеке. Иә, жалпы қолда бардың қадірі жоқ деген үлкен байтқанда философиялық мағынасы бар сөйлем ғой. Сөз тіркесі бұл жерде менің ойымша жалпы адам баласы өзінің қолында барды көп жағдайда қадірлемей жатады. Оның ең бастысы менің ойымша ол жақын адамдарың, әуелі солардың амандығы, соларды қадірлей білу керек деп ойлаймын. Ата-анамызды, жақын туыстарымызды барлығын менің ойымша қадірлеп, қастерлеп, қолымызда бар кезде сыйлап білу керек деп ойлаймын. Біріншіден, екіншіден уақыттың қадірі сол денсаулығымыз, өзіміздің және де менің ойымша осы өнеріміз деп ойлаймын. Енді өзімізге тікелей қатысты болатын болса, бұл дәстүрлі өнер жаңа айтып жатырмыз ғой, екеумізде бұл кісі енді қалыптасқан дирижер. Мен енді сол оқып жатырған мамандығым былай айтқанда біздің академик Ахмет Жуан салып кеткен сара жол міне осы өнеріміз біздің. Соны біз қадірлеп, алақанымызды ұстап, кейінгі біздің көрермендерге соны біз жеткізе білу керек біз деп ойлаймын. Қандай керемет, қара керемет. Ал сіздің алып қосарыңыз бар ма? Ұстаз педагог ретінде. Енді ұстаз педагог ретінде енді мен жас ұстаз болып саналамын ғой. Барынша енді өзімнің шәкірттеріме барлық жағынан өзімнің алған білімімді беруге тырысып жатырмын. Енді қолда барда алтынның қадірі жоқ деген тақырып болып тұр ғой. Бұл жерде енді тағдырдың жазғаны солай десем артық етпейді ғой енді. Өзімнің әкем өзім 3 жасында болғанда осы дүниеден озды. Сол әттеген-ай, енді ол тағдыр. Қазір осы кішігірім болса да жеткен жетістіктерімді әкем көрсе екен, қасымда болса екен, алған кешегі алған жаңағы кішігірім құрметті азаматы атағында бұл жерде қап әттен осы әкем осы мен жетістігімді көрмеді. Бірақ Аллаға шүкір осы анам менің үнемі менің қолдаушым, менің қасымда көмектесіп, қолдап сол кісі енді. Сондықтан ата-аналардың қадірін біліңіздер, қасындағы достарыңыздың қадірін біліңіздер. Тамаша, сіз шын мәнісінде дирижер, жүректің қылын қозғап, жүректі бір бізді дел сал күйге түсірдіңіз. Ең бастысы орында бар оңалар дейді. Ағайын туыс бар, шәкірттеріңіз бар, қалың Орал жұртшылығы бар. Демек сіз жалғыз емессіз. Сондықтан сіздің жетістік ол біздің де ортақ табысымыз деп ойлаймын. Тек табыс абырой бегінен көріне беріңіздер. Міне, уақыттың қадірін біліп, дәл қазір ұлттық өнерден бір сусындап, жан рахатын сезінетін сәт келген сияқты. Кімнің қандай шығармасы орындалады екен? Бір ауыз әлғиса айта кетсеңіздер. Иә, мына жаңа өнеріміз деп атырмыз. Енді бұл өнер жалпы халық үшін арналған ғой енді. Осы өнерімізді паш етіп бүгін ұлттық домбырамызды мынау үш шекті шертер аспабымыз біздің сол кішігірім былай айтқанда тартыс жасап көрейік. Ой тамаша, тамаша. Қымбатты көрермен, бүгін бізде ерекше өнер Азамат Шынаров және Меруерт Мұқанованың орындауындағы керемет туындыны қабыл алыңыздар. Бұл концерт алдындағы дайындық деп түсінейік.
айтам көнекей. Қымбатты көрермен, құлақтың құрышығын бай қалса, сәл шытаңыздар. 24 мамырда Орал қаласында Хадиша Бөкеев атындағы облыстық драма театрында Азамат Шынаров пен Меруерт Мұқанованың шығармашылық кеші өтеді. Кеште Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің бас дирижері, көркемдік жетекшісі, құрмет орденінің иегері Еркін Нұрымбетов, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі профессор Жалғасбек Бегендіков, ерен еңбегі үшін медалінің иегері белгілі әнші Айбар Қайырханов, халықаралық және республикалық сайыстардың лауреаттары күйші Жәнібек Жәмиев, термеші Данияр Елеуов, дарын жастар сыйлығының иегері Жарас Сатыбалдиевтар да өнер көрсетеді. Ендеше ұлттық өнерді ұлықтайтын жандар сол кеште табылады деген сенімдемін. Ендеше сіздерге шығармашылық табыс тілеймін, абырой биігінен көріне беріңіздер. Шын мәнісінде тәуелсіз Қазақстанның басты капиталы ол өнерлі жастар. Мына сіз бен біз ел игілік жолында ерінбей еңбек ете берейік замандастарым. Билет берсе екеумізде шығармашылық кешке барып бар жүрісіп келе аламыз. Иә, жүрісіп келейік. Тамаша. Оралды көріп қайтайық. Келіңіздер. Күтесіздер ма бізді? Шығып кетейік па ғайы? Деп па? Иә, рахмет сіздерге, шығармашылық табыс. Сіздерге де шығармашылық табыстар тілейміз. Жұмыстарыңыз алға баса берсін. Ой, рахмет. Ой, рахмет. Ендеше құрметті көрермен, дәл қазір бізде бейне материал арнамыздан алыстамаңыздар. Амазонка өзенінің алқабы жыртқыштары кең таралған әлемдегі ең қауіпті жерлердің біріне жатады. Бұл өзен суларында қандай жыртқыштар мекендейтініне және олардың неліктен қауіпті болып саналатынына тоқталып өтейік. Қымбатты көрермен, назарларыңыз бізде болсын. Қара кайман. Қара кайманды стероид қолданған қолтырауын деп қарастыруға да болады. Себебі оның ұзындығы 6 метрге дейін жетеді екен. Каймандар Амазонканың ең ірі жыртқышы болғандықтан көзіне түскеннің бәрін жей алатын қабілетке де ие. Өгіз акулалар. Өгіз акулалар көбіне мұхиттың ащы суларында мекендегенімен оларды тұзды суда да кездестіруге болады. Бұл жыртқыштардың Амазонканың ағыстарымен теңізден 4000 шақырым қашықтықта орналасқан Перудегі Икитос қаласына дейін жеткендігі туралы да мәліметтер бар. Тістеу күші 589 килограммға дейін жететін 3 метрлік жыртқыштардың ірі жақтары мен өткір тістеріне ешбір тірі жан төтеп бере алмайды. Су айдахары. Амазонканың тағы бір ірі қобыржықтарының бірі әлемдегі ең ірі жылан болып саналатын әйгілі анаконда. Салмағы 250 килограммға дейін жететін анаконда ұрғашысының ұзындығы 9 метрді, ал диаметрі 30 сантиметрді құрайды. Бұл жыртқыштар көбіне таяз суды жақсы көретіндіктен негізінен өзеннің өзінде емес, оның тармақтарында мекендейді. Арапайма. Ірі жыртқыштар қатарына кіретін арапайма қабыршақпен қапталғандықтан пираньялар арасында өзін емін-еркін сезініп, балықпен және құстармен қоректенеді. Бұл ірі балықтардың ұзындығы 3 метрді құрайды, ал салмағы 90 килограмм болады. Кәдімгі ванделия немесе кандиру. Сыртқы көрінісі өте қарапайым, әрі жыртқыштарға тән болмағанымен жергілікті халықты үркітетін бұл кішігірім паразиттік жайындар несеп жолы арқылы судағы адам денесіне кіріп, инелері арқылы ұсталынып шықпай қояды. Электрлі жылан балықтар. Қуаты 600 вольтке дейін жететін электрлі разрядтарды шығара алатын қабілетке ие 2 метрлік құбыжықтар адам үшін өте қауіпті болып саналады. Себебі бұл қуат кәдімгі американдық розеткадағыдан 5 есе көп болғандықтан адамды ғана емес, атты да жерге түсіретін күшке ие. Егер олар электрлік разрядпен бірнеше рет ұрса, адамның тыныс жолы тарылып, есінен таңып, суға батуы мүмкін. Скумбрия тәріздес гидролик. Ұзындығы 1 метр болатын гидроликтерді қансорғыш балықтар деп те атайды. Бұл балықтардың төменгі жағында ұзындығы 15 сантиметрге дейін өсетін екі өткір азу тісі бар.
Олар азуларын шабуыл жасаған тіршілік иесіне қадалу үшін қолданады екен. Азу тістерімен өздерін зақымдап алмаулары үшін олардың үстіңгі жақтарында арнайы тесіктері бар. Хоба паку. Адамның тістеріне ұқсас бұл балықтар пираньялар тектес әрі балық болып саналады. Алайда пираньяларға қарағанда бұл балықтар жемістер мен жаңғақтарды да жейді екен. Хоба пакудың бір ерекшелігі олар ағаштан түскен жаңғақ пен ер адамдардың сыртқы жыныс ағзаларын ажырата алмайды. Сол себепті де адамдар үшін өте қауіпті жыртқыштар қатарына енеді. Міне қымбатты көрермен, су асты әлеміндегі жыртқыштар туралы фактілерлегі осындай. Уақыт бізге емес, біз уақытқа тәуелдіміз. Уақытты қалаған кезімізде, ұзартып, немесе қысқарта алмаймыз, е? Әсіресе Алматы қаласында өтіп жатқан уақытқа жаман жанмашылық бар ғой. Неге еттіңіз? Өткені сағат 10 мен 12-ге дейін өмірі бір жолдың бойында бүкіл жастық шағы өтіп жатыр ғой. Шынында шіркінай сол жастық шақ мына бағдаршамда өтіп жатқан уақыттың бәрін үнемдеп кейінгі уақытқа сырып қоятын болса ғой, мысалы 2 сағат өтті ма, 2 сағатында келесі 75 жастан кейін пайдалана аласың деп бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы өзіміздің қорда ақша сияқты деп жинай алсақ қой шіркін. Пай-пай-пай шіркінай. Бұл кісінің әңгімелері қарап отырсаңыздар, достар, тек қана ақшамен тірелетін сияқты. Өткені уақыт ақша. Ақша уақыт ол. Өйткені ақша бар жерде көп нәрсе істей аласың. Енді уақытқа қатысты, енді қас қағым сәт, көзі ашып жұмғанша. Қамшының сабындай қысқа ғұмыр тәрізі, сөз тіркестері бағзы заманнан қалыптасқан. Оны сіз де білесіз, уақыт емші, уақыт төреші дегендер де бар. Енді көбінесе жұбататын кезде айтамыз ғой, уақыт емші ғой, сабыр сақташ деп. Сол айтса бар ғой, мен деген уақыт емдемейді ғой. Жоқ, уақыт емдемейді, мен бірден айтайын. Уақыт жағдайға бейімдейді, үйретеді болды. Оны неге уақыт емші, уақыт төреші деп айып жатады? Енді сол жағдайға бейімделесің, көнесің де, соны үйреніп кетесің. Да, сол бейімделіп кетесің. Ал уақыт адамның жан жарасын емдемейді деп ойлаймын. Ал бізге хат келді. Ойланшы, қара, ойланшы. Уақыт емдемейді, ол жай ғана жағдайға үйретеді. Жоғалтқан жаныңның жоқтығына сенесің де, соған үйренесің, соған бейімделесің. Болды. Оның бар философиясы осында деп ойлаймын. Бір қызық хат келген екен. Әсіресе бүгінгі хабарда мен ерекше қуантып отырғаны, мына ұрпақтың, ұл-қыздардың әкеге деген сағынышын жиі жазған екен. Әдетте ана туралы айтатын едік қой. Қазір әкенің мәртебесі көтеріліп келе жатқанын қуантып отыр. Әкенің көңілі балада дейді. Ананың емес, әкенің көңілі балада. Баланың көңілі далада дейді. Мысалы, әке анаға қарағанда 2-3 есе артық балаларын ойлайды. Қиналады. Отбасының қамымен жүреді. Аналар жылап алады. Әке барлық қиындық пен қуанышты балаға деген махаббатын бәрін ішіне сақтайды, жүрегіне жинайды дейді. Ол эмоциясын көрсете алмауы мүмкін, бірақ алаңдайтын сол жүрегіне сақтайды дейді. Әкенің тез тозып, арып ашып, ерте қартайып кетуіне себеп болатын жағдайлар осылар дейді. Оны көпшілік біле бермейміз. Инсульт, инфаркт, ішіп кету содан дейді. Адай Азамат Абай облысынан хат жазған екен. Абай облысынан хат жазған екен. Міне, өзекті мәселені қозғады. Рас, біз анаға деген махаббат айтамыз. Аналар күні бар, әкелер күні жоқ. Аналардың мерекесін тойлаймыз, әкелердің мерекесі жоқ. Батыр ана бар, батыр әке жоқ. Ойланатын жағдай екен. Бәлкім әкелер статусын көтеру керек шығар. Ақтөбе облысы Шалқар қаласы Қоңыратбаев Әлбек есімді көрермен бірақ сөйлем жазыпты. Сәлем. Өмірден өткен әкемді құшақтасам болды дейді. Рас. Шіркін, сондай уақыт беріп, егер ең жоғалтқан жандарды жанында болып, бір құшағыңа бассаң, ол көптеген ауруға да, көптеген қиындыққа да төтеп беретін, күш беретін бе, кім біледі. Сондықтан әрине біз дәл қазір ондай мүмкіндікті бере алмаспыз, бірақ сіздің әкеге деген сағынышыңызды оята алсақ, оның өзі бір серпіліс, бір көңіл күй райы деп ойлаймын. Рахмет Әлбек ханым, Әлбек мырза бізге хат жазғаныңызға. Тек жақсылық тілеймін. Хабарласқан көрерменіміз бар екен. Ерубайға қайырлы таң. Сіздерді мына бүгінгі тақырыптарыңыз шынында да бұл актуальный дүние. Өйткені біз қолда алтынның барын
ömür bilmeyi öğütüp baratkan kalıpız. Ötkeni Айтылын баладағы жәндегі біздің алаштар, алаштың қанша азаматтарының үміттері ақталмай қалған, оларды біздің жәнде сақтай алмағанымыз бәрі белгілі. Бірақ дегенмен мен айтар едім, осы біздің өзіміздің жаңғырғанның топырағында кезінде Нағысхан Жаманбаев есімді композитор болды. Өте жақсы әндері болды. Қара көзейін дейтін әндерін кешегі күндер мәдиналар айтып жүрді. Нәжин Сқақ олар айтып жүрді. Ал енді сол кісінің мұрасы осы оққа дейін толық болмай қалды. Өйткені қазақта бір сөз бар, өзге өткенің көзі кетеді, көзі өткенің сөзі кетеді деп. Сайтташы ол кісінің артындағы мұрасын жинаушылар кем болып қалды. Сондай ақ Жүсіпбек Әбішев дейтін ақын кісі болды. Мұғалім еді, бізге сабақ берді. Кәдімгі табанда кәдімгі шығарып айтатын өзі сықақшы сондай кісі еді. Анау мынау неге жан төзбейтін. Бірақ сол кісілердің аттары аталмай қалғанына өкінем. Ағымызда Құлтасов дейтін керемет сатирик ақын болды. Бірақ өмір бақи шопан болды да, ол кісінің мұрасы сол күйінше жеттелмей, ары қарай шықпай қалды. Осындай осындай жәндегі қолда бар кезінде ешкім оны бағалаған жоқ. Ал бүгіні оны іздейтін адам жоқ. Ол кісінің жәнде жазған өлеңдері, нелері қазір бірен саран үйінде табылу мүмкін, а бірақ жалпы шығармашылықтар табылмайды. Сондықтан айтар едім, қазір көзіміз тіріде қолдағы қасымызда жүрген асыл азаматтарымыздың асыл дүниелерін сақтап қалуға тырысайық дегім келеді. Жақсы аға, көп рахмет. Әрқашан үйдің отбасының жағдайын емес, елдің қамын ойлап жүретін ерекше ер азаматсыз ғой. Бүгінгі әңгімеңіз өте өзекті. Біз не жоғалтпадық аға, рас. Енді тіршілікте жоғымызды түгендеп, барымызды бағалайтын кез келді. Бәлкім әділетті Қазақстанның жаңа қоғамдық саяси өмірінде осы бір рухани құндылықтарымызды қайтадан қалпына келтіріп, өшкенімізді жағатын күн тым таяу қалған шығар. Соған сенем. Ал енді тағы бір тілек, ұлың жақсы болса, орындалған арманы, қызың жақсы болса, жұлдызы көкте жанғаны дейді. Бүгін міне әкесіне тартқан, әкесіне ерекше жақсы көретін біздің әріптесіміз, СМ маманы Шалқардың әкесі Жеңіс Қали, анасы Әлияның туған күні. Ойлаш, қандай керемет жандар, шын ғашықтар қосылады, қосылса да әрқаша бірге болады дейді. Бірдей бүгін туған күн тойлап жатыр екен. Құттықтайық. Сізге зор денсаулық, ұзақ ғұмыр тілейміз. Осындай Шалқардай тәрбиелі, өнегелі, өз саласының кәсіби кәнігі шебері азаматты тәрбиелегеніңізге мың алғыс. Ал сіздің шаңыраққа тек сүйіншілеп кіріп, сүйіншілеп шығайық. Асқартау әкемізбен асланамыздың бүгін келіп жеткен мерекелерімен құттықтаймыз. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Ал дәл қазір болатын бейнебаян ән сіздердің құрметтеріңізге. Батырхан және Нұрхан інілеріміздің және Адамбай әулетінің атына және барша туған күннің құрметіне арнаймыз. Туған күндеріңіз құтты болсын. Қалжыңы жарасатын, әрқашан таңменен таласатын, осында бар беші де тамаша ақын деп бүгінгі хабарымыз әрі қарай жалғастырамыз. Эфирде таңғы хабар. Қонақтарымыз келіп қалыпты. Шақырайық ке? Оны сенде, менде және көрерменде жақсы таниды. Сонымен студия төрінде Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, дәстүрлі әнші Ержан Әлімбетов және халықаралық конкурстардың лауреаты дәстүрлі әнші Біржан. Негізі Ержан мырза танымал күйші ғой. Иә, негізі неге бұлай жазған бізде? Онда өнер өзгертті ме екен? Сұрап білу керек өзінен. Негізі күйші емес пе? Иә, тақты күйші ғой ол кісі. Иә, ұлт атауына танимыз. Ендеше қадірлі көрермен қарсы алайық. Ержан Әлімбетов және Біржан Бәзілжан. Қалай?
техникасы, шеберлігі. Керемет. Тамаша. Алмаз күйді жалғастыра беруге болады дейді. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Ассалому алейкум, қазақ елі. Тамаша. Қазір отырып таңбілесеміз. Қош келдіңіздер. Қандай күшті. Біржан және Ержан мырза бүгін. Жандар келіп қалды. Жандар келді. Бүгін Біржанның дәнін айтамыз, бәрін де айтамыз. Ал енді отыр. Жағымды жаңалықпен келіп отыр екен. Сол туралы сұрағым келіп отыр. Қайырлы таң, армысыздар, қазақ елі. Көргенімізге қуаныштымыз. Иә, келіп қалдық. 10 мамыр күні Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында Еркін Елім атты Ержан ағамыз бар, Мақпал апкеміз бар. Сол мен үшеуміздің бір шағын керемет концертіміз болайын деп жатыр. Соны сіздермен бөлісейік деп, барша халықты шақырайық деп келіп қалдық. Керемет, қандай керемет. Бұл концерттің басқа концерттен өзгешелігі, ерекшелігі неде? Бұл ән бұрынғаннан өзгерек пе? Дәл солай. Дұрыс айтасыз. Бұл концерттің ерекшелігі еркіндікті аңсап кеткен ата-бабаларымыздың жырмен, әнмен, күймен бізге тастап, насихаттап кетті ғой. Соларды айтылмай жүрген ән мен күйлерден біраз жыр шашу, күй шашу жасасақ деген ойдамыз. Енді шыны керек ортамызда енді Ержан мырзаны білмейтін жан кемде-кем. Кезінде Алталашқа әйгілі болған, әлі де өз биігінен түспеген Ұлы таудың домбырашысы ретінде бәріміз жақсы танимыз. Бірақ біраз уақыттан бері мына телеэкраннан көрмей кеткенімізді жоққа шығара алмаймыз. Әйтпесе, иә, дәстүрлі кештерде әртүрлі ұлттық өнерді ұлықтайтын үлкен жерлерден жиі кездесеміз, бірақ экраннан көрінбейсіз. Соның себебін сізден басқа ешкім білмейді ау деймін. Оның ешқандай жасыратындай себебі жоқ. Өзімнің негізі мамандығым дәстүрлі орындаушы, концерттік орындаушы, дәстүрлі күйші. Сол өзім мамандығым бойынша қызметімді атқарып отырмын. Филармонияда солистпін, дәстүрлі күйімді орындап жүрмін. Ал жаңағы эстрадалық сахнаға оралу ол болашақтың еншісінде. Бірақ әлі ойда жоқ, жоспарлап бір ондай қатты қазір эстрадамен қайтып жаңғыртып репертуарымды қосам деген әзір ой жоқ. Өзім дәстүрлі орындаушылығымды еске түсіріп, жаңағы бұрын соңды оқыған кезімдегі осы мамандыққа оқыған кезімдегі жинаған репертуарымды қалпына келтіру үстіндемін. Енді көрермендер сұрап жатыр ғой сізді. Қашан қай уақытта келеді деп кеше әлеуметтік желіге жазып едім. Оларға айтар бір қай уақытта шығатыныңызды, шығармашылық кеш беретініңізді тағы да бүкіл Қазақстан бойынша сондай бір сүйіншілеп айтатын бір жаңалығыңыз болса, оны міндетті түрде өздеріңізге келіп жоспарланған кезде айтамын. Қандай керемет. Рахмет көп. Енді бүгінгі тақырыпқа байланысты сұрақ қояйық ағаларымызға, иә. Уақыт машинасы болса, қай кезеңге саяхат жасар едіңіздер? Әрине, кез келген адам балалық шақты таңдар еді деп ойлаймын. Балалық шаққа өткені ортаң барлығы бүтін жаңағы уайым қайғы жоқ кезеңге оралғың келеді ғой. Сол балалық шақтан дар едік. Бала күніңізде қандай болдыңыз? Осындай сабырлы, салмақты, үйде бары жоғы білмейтін жігіт болған сияқтысыз ғой, иә? Жоқ, керісінше. Керісінше. Мен филармония өзгертті деп айтпаңызшы. Жоқ, филармония емес. Ана кейде айтады ғой, бала кезінде бұзық болған адам өскен есейген кезде сабырлы болады деп кейде соны сөз бар, салмақты. Сол рас па деп ойлаймын да. Кейін кезде өзім сабырлыққа, салмақтылыққа, ақылға шақырып жүретін жастамыз ғой енді. Бала кезімде керісінше болатын, барлығы керісінше. Менің атым Қожадағы Қожа болдыңыз ба? Сол тектес. Бір оқиғаңызды айтып беріңізші. Біз де күліп жүрейік, біле жүрейік. Мә, бұзық Ержаннан бүгінде белгілі Ержан болды деп айтатын әңгімеге бір себеп болсын. Уақыға көп, ондай айтарлықтай. Біздікі енді сыныптастармен төбелес. Ол міндетті түрде оның қайсы бірін айтып жатыр. Сабаққа қатысып ол. Айтатындай емес, айтып жатыр ма, шамалы бұзықтау болдым сондықтан. Ыңғайсыз. Дәл қазір сыныптастарыңызға, мұғалімдеріңізге, ауылдастарға сәлем жолдап жіберіңізші. Мен басымды иіп рахметімді айтамын өзім ұстаздарыма, бүкіл бірге өскен класстастарыма, класстастардан бөлек музыка училищесінде бірге оқыған курстастарыма, концерттерде оқыған бірге барлығына сәлем жолдаймын. Концертке келіңіздер, қолдарыңыз тиіп, мүмкіндік болса. Енді Біржанның орны бөлек. Біржан біздің бүгінгі заманның Біржаны. Енді біз енді сол балалық шақта
менен де бир аса бир тартипсиз ондай болгон жокмун, себеби мен мугалимдин баласы болдум. Мугалимдин баласы болгонун кийин билесиздер го, ал мугалимдин аты деген кир келет деген аңгеме болот. Сондуктан мугалимдин баласы болгонун кийин канча дегенмен тизгинди тартып жүрөсүң. Сондуктан биз окудук окуйтун кезде. Ар кийин энди өсө келе жогорку сыныптарга барган кезде кичкене былай-былай кеткен жерлерimiz болду, энди жок эмес, ал мектепчи балалык болот. Бирок аса бир бузук болдум деп айта албайм дес. Бир жанын он саусагындай түгөл эч кандай бир жаман кылык менен атын чыкпат дейсиз го. Ал энди ону тегин айткан жокмун, бир жанын он саусагы тууралуу эстипби? Сол тууралы ул айтылганда аны тыңдоо керек. Билесиз деген айтып өткөндө бир жан келгенден кийин миндеттүү түрдө бир жан салдын бир әнин тыңдамаса болмайт. Кымбаттуу көрермен, казактын әнин, бир жан салдын әнин сагынгандар үчүн бир жан мырзадан бир жакшы ән сурайк. Мәрекелде. Құрау менен келмейді сөз жиесі құрау менен. Өлдіңген бай шешектей қайран жастық, келмейдің ахау. Қайт айналып сұрау менен, ай ги-ги-ги-ги-ги, ай ги-ги-ги-ги-ги-ги-ги-ги. Саусағым бір баспай жүрмін қалай, жер баспай жиын тойдың үстінде, ән салушы мосылай, ай ги-ги-ги-ги-ги-ги-гай, ги-ги-гай, ги-ги-гай, ги-ги-гай. Әнекей келіп қалдық талай жасқа, ағарып нышан кіріп сақал шашқау. Ой, не дейді? 30 бен 45-тің арасында келмейдің ахо. Сөзің орта кәрі жаса, ай ги-ги-ги-ги-ги, ай ги-ги-ги-ги-ги-ги-гай. Осы сағым бір баспай, жүрмін қалай, жер баспай, жиын тойдың үстінде, ән салушы мосылай, ай ги-ги-ги-ги-ги-гай, ги-ги-гай, ги-ги-гай, ги-ги-гай. Сан төрт момының тұйғынымын, үш жүздің алғыстағаны тұйғынымын. Әуде! Бас демес, аяқ демес осы күнде, ноқтаның ақау. Жауан сағақ тұғырымын, ой ги-ги-ги-ги-ги, ой ги-ги-ги-ги-ги-ги-гай. Осы сағым бір баспай, жүрмін қалай, жер баспай, жиын тойдың үстінде, ән салушы мосы ғай, ой ги-ги-ги-ги-гай. Ги-ги-гай, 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 ги-ги-гай. Ах, шыркынай. Қандай керемет. Бүкіл қазақ даласы, қазақ даласы демей ақ қояйын. Алматы даласы тонға хабар ән салып тұрғандай деп жазатын еді Патанин бар ғой, егер осы біздің кешке қатысқан кезде. Ал енді Ержан мырза бізге күнде келмейді, рас. Иә, Ержан Әлімбетовті біз күнде көре бермейміз, сондықтан дәл қазір сізден де қонаққа келе сұраймыз. Алда келе жатқан концертіміздің тақырыбы еркін елім ғой. Сол еркіндікке, еркіндікті аңсап, сол жолда еңбегін сіңірген, батырлығымен жан жақты сол бабаларымыздың артында қалған мұрасын орындайын деп отырмыз. Сол тақырыпта бір күй орындап берейік. Махамбеттің жұмыры болсын бір қайыр. Thank you.
Ең бағаланатын, ең құнды сәт осы сәт деп есептеймін. Себебі қазақтың ұлттық өнері жүрген жерде ол қазақтың түп тамыры, өзіміздің өскен жеріміз, бұл біздің рухымыз. Сондықтан ғой, біз бүгін руластарды емес, рухтастарды жинап отқан жайымыз. Ал енді еркін елім қазақтың Жамбыл атындағы мемлекеттік филармониясына барып, осы бір керемет кешті толық көруге болады, оны көргенде арманда, көрмегенде арманда. Қадірлі ағайын, қадірлі көрермен, барымызды бағалап, жоғымызды түгендейтін осынау рухани кештің қонағы ретінде атсалысып, куә болып қайтайық. Мен барам, сіз де барыңыз. Міндетті түрде. Ағаларымызға енді алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мың алғыс. Енді алдағы уақыттағы шығармашылық кештеріңіз жоғары дәрежеде өтеді деген ойдамыз. Себебі біз барамыз. Біз барамыз. Рахмет. Келіңіздер. Келіңіздер, күтеміз. Ендеше, құрметті көрермен, дәл қазір бізде бейнематериал, арнамыздан алыстамаңыздар. Үйіңіздің жайлы болғаны сіздің өмір сапаңызды да арттырады. Ал мұндайда үй интерьерінің атқарар орны ерекше. Ендеше үй дизайнына арналған негізгі стильдерді бірге талқылайық. Классикалық стильдегі интерьер дизайны. Бұл стилі бар бөлмелерде крем, ақшыл сары, ақ жасыл сынды жарқын және тыныш реңктер болады. Олар ағаш жиһазбен тамаша үйлеседі. Ал Прованс стиліндегі үй толығымен тарихқа толы болады. Ол күн сәулесін, жүзімдіктерді және теңізді, шалғындар мен бұта ормандарын еске түсіреді. Минимализм стиліндегі интерьер дизайнында көптеген бос орын, кішігірім жиһаз, текстуралар, түс схемасы бар. Дизайн элементтері мүлдем жоқ. Жалпы үй интерьері дизайнын таңдауда қазақ халқының ерекшелігі туралы Елзат Мұқаш былай дейді. Біздің қазақтар көбінесе жаңағы телевизордан көрген, біреудің шетелдегі жұлдыздардың үйінен көрген нәрселерін қайталағысы келеді. Жаңағы модерн, немесе лофт стильдерін қайталағысы келеді. Иә, заман өзгерген соң стиль де түрленеді. Дегенмен люкс стиліндегі интерьер дизайны ешқашан сәннен кетпейді. Мәселен, бүгін үлкен терезелер, металл, әйнектер, кірпіш қабырғаларды осы стиль арқылы енгізе аласыз. Шет елінде наоборот, ондай керісінше олар ондай стильден шаршаған. Оларға жаңа бір не керек, жаңағы модада бір жаңа бір глоток деп жатады ғой, сондай бір жаңа таза ауа керек кезде біздің ұлттық нақышта, біздің жаңағы өнерімізде, мәдениетімізде дүниеге паш ететін заттар көп. Қазір үйді әсемдеудің алуан түрі тарап үлгерді. Мысалы, арт-деко стилінде интерьер дизайны түзуді, симметрияны және классиканы біріктіреді. Бұл кубизм заманауи Мысыр, Африка, Шығыс, Америка сияқты түрлі стилдердің контейнері. Ал Скандинавия стиліндегі интерьер дизайны ашық жоспар, ашық есікті, ашық түстерді жылтыр ақ жиһазды біріктіреді. Мұнда ауыр тоқыма бұйымдарының жоқтығы басты ерекшеліктердің бірі. Ал тарихқа терең сүңгігіңіз келсе, ретро стильдегі интерьер дизайнын таңдағаныңыз абзал. Бұл қазірде танымалдылығын жоғалтпаған стиль. Өйткені мұнда уақытқа шектеу жоқ. Ең жиі қолданылатын кезең 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басы. Үй интерьері дизайнының түрі көп. Тек көңіліңізге қалағанымен әсемдесеңіз, әр күніңіз қуанышқа, жақсы көңіл күйге толы болары анық. Ал енді қадірлі көрермен. Сізге хат жолдапты, мұнда жазып жатыр. Ал кеттік, хаттарға кезек берейік. Ал бастай ғой, болатаршы. Мен сіздерге WhatsApp желісіне жаздым ғой, неге оқырмай отырсыз, Мерімбек мырза дейді. Елнар Нұр есімді оқырманымыз, я қадірін білмейміз ғой осы дейді. Соңында түсініп отырамыз жылап дейді. Катя есімді оқырманымыз. Сәлеметсіздер ме, таңғы хабар ұжымы. Біз Шығыс Қазақстан облысы Өскемен қаласының тұрғынымыз. Атым Күләш. Сіз біз сіздердің күнделікті шығарындыларыңызды үзбей көреміз. Шығарындыларды айтып отыр ма? Иә, шығарындыларыңызды үзбей көреміз. Бізге өте қатты ұнайды дейді. Сіздерді жақсы көреміз дейді. Рахмет. Барлығы бізге келген тек қана жақсы тілектер ғана сияқты. Сізде бар ма? Иә, Анарбек дейді. Анарбек хатшасы Шу қаласынан. Бүгінгі тақырыпқа айтатын ойым көп, бірақ қысқа жазып өтейінші дейді. Рас, бала күнімді сағынам дейді. Себебі мен де, Мейрамбек өзің сияқты дейді. Мен сияқты. Оқын шарғарай не жазға мен сияқты дейді. Өзің сияқты мен де ерке болдым, ата-анам тыңдамайтынмын. Бірақ осының бәрі уақыт өткеннен кейін қате екенін түсіне бастадым дейді. Балалар, достар, замандастар
ата-анамызды қадірлейікші. Олар біздің бар байлығымыз, біздің ең сенімді достарымыз сол дейді. Рас, өте дұрыс айтасыз. Кейгезде бала деген ата-ананы, баланың ата-ананы бала мен ойымша бриллиант сияқты безендіреді. Қазақтың ата-аналары ғана баланың бетіне былш етіп айтып, сыртынан ғана мақтайды. Соған үйренуіміз керек шығар, иә? Сол себепті ата-анамызды ол алтын, алтынымызды жоғалтып алмайық, қадірін білейік деп мен де үндеу тастайын. Ендеше құрметті көрермен, бізге берілген 3 сағат уақыт өз мәресіне жетті. Бізбен бірге болғандарыңызға көп рахмет. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Көріскенше күн жақсы. Өмір онсыз да қысқа. Біз онсыз да азбыз, сыйласып жүрейік.